Қайырлы таң, қазақ елі. Хабар арнасында әр таң сайын сіздерге сергектік сыйлайтын жаңа күн бағдарламасы. Бүгін сейсенбі, сәуірдің 21-і. Студияда менің сүйкімді әріптесім Аша Матай. Және актер тележүргізуші Рахман Омар. Олай болса, хабарымызды бастаймыз. Аша, әдемі селфиге түсу үшін адамдар бәрін жасайтын болған. Мәселен, соңғы кездері манапат таяқшылары әлемге әйгілі болды. Иә, оныңыз рас. Айтпақшы, америкалық компания селфи туфлилер шығарған екен. Түсінбенің сонда туфли селфиге түсірімі сонда? Дәл солай, Рахман аға. Өткен айдың соңында Америкадағы музыкалық фестивалге селфиге түсіретін таяқшалармен күруге тыйым салған екен. Сондықтан енді селфиге түсуге әуес жандар ақ киім арқылы әдемі сурет жасайлады. Не қызық. Селфи туфлидің бас жағына ұялы телефон салып суретке түсіруге ыңғайлы етіп жасаған екен. Жалпы әлемде селфиге түсудің өзіндік заңдылықтары да бар деседі. Иә, ең қызығы, Рахман аға, осы селфи туфлилерді ойлап шығарған адамдар аяқ киім халық арасында кең танымалдылыққа ие болады деп сенеді. Бұл да бір қызық жаңалық екен. Оныңыз рас, Рахман аға. Жаңалықтарды жалықтырмайтын жаңалықтар жалғасын. Бірге көрейік. Арманымнан жарағандай, сен бір ерекше жал едің. Саған теңел табам қандай, әдемілік. Танымал Арай тобы ұлы жеңістің 70 жылдығына орай ұйымдастырылған әскердегі бір күн атты акциясына қатысып, салтанатты костюмдерін әскери киімге, ал микрофонды қаруға айыр бастады бір күнге әрине. Осылайша арайлық серлер отан алдындағы боршын өтеп жүрген жауынгерлердің бір күнімен танысып, олар жасаған барлық жаттығуларды жасады. Таңертең ерте тұрып жүгіріп 100 метр қашықтыққа қарудан оқты атып көрді. Қатал әскери тәртіпке бағынғаны үшін өнер иелері арнайы дипломдармен марапатталды. Тек қана махаббат жайлы ән шырқайтын сезімтал жігіттер бір күн болса да ер мінездерін көрсете алатын ортада уақыттарын өткізуге мүмкіндік алғандары үшін алғыстарын білдірді. Ендігі Арай тобы шабыттанып, қазақ жігіттері туралы ән орындап жүрсе таң қалмаңыздар. Тойдың боларынан боладысы қызық демекші Кенсингтон сарайының герцогинясы Кейт Миддлтонның жақын арада сәбилі болатындығы жайлы жергілікті жұртшылық құлағдар болмақ. Кейт Миддлтон мен ханзада Уильямның екінші балалары таяуда дүние есігін ашпақ. Корольдік жанұяның жанкерлері герцогинияның босанар алдында ауруханаға жеткізілгені туралы хабарда тарап үлгерді. Сондықтан Кенсингтон сарайының әлеуметтік твиттердегі ресми парақшасы алдағы уақытта жақсы хабарды өздері жариялап, сүйінші сұрайды. Қазына Әбдіғаппар, жаңа күн. Аша, сен білесің бе? Вандер Башем есімді голландиялық азамат өз қолымен салмағы 750 келі болатын велосипед жасапты. Ол өзінің туындысын жасауда трактор дөңгелегімен темір құмырын қолданған. Ал әлемдегі ең алып скейтбордты калифорниялық скейтбақтың тұрғындары жасаған. Алып тақтаның биіктігі 1,1 метр, ені 2 метр, 642 сантиметр, ал ұзындығы 11 метр, 15 сантиметрді құрайды. Әлемдегі ең қымбат гамбургер Лебургер экстравагант деп аталады. Оның бағасы 295 ақш доллары. Нью-Йоркта орналасқан Серендипити 3 мейрамханасында қонақтарға ұсынылатын гамбургерлердің құрамында ақ және қара трюфель сыр, еті чеддер, ірімшігі және де бөдене жұмыртқасы кіреді. Өзгеде қызық ақпараттары туралы сіз білесіз бе, Айдара жалғастырады. Күнделікті тіршілікте электр энергиясын жиі тұтынамыз. Тіпті электр энергиясы болмаса, адамзаттың күн көруде қиын болар еді. Бүгін тоқ һәм жылу өткізгіш заттар туралы сөз қозғаймыз. Сіз білесіз бе, күміс жылу мен электр энергиясын өткізетін ең тиімді элемент. Алайда жылу мен тоқ өткізетін құрылғыларда күміс емес, мыс қолданылады. Өйткені бұл элементте тоқ пен жылу өткізеді, әрі күміске қарағанда әлдеқайда арзан.
Сіз білесіз бе, су тоқ өткізе алмайды. Нағыз таза су диэлектр ретінде қолданылады. Өткені электр энергиясы H2O молекулары немес, оның құрамында еріген химиялық қоспаларды, мәселен, тұзды өткізеді. Бүгін Рим қаласының іргетасы қаланған күн. Біздің дәуірімізге дейінгі 723 жылдың 21 сәуірі Рим қаласының негізін қалаған күн болып саналады. Атақты тарихшы Марк Теренций Варронның жазбаларына сүйене отырып, осындай қорытынды жасалған. Римнің туған күнінде қаланың қақпасы Рим тұрғындарымен қатар бүкіл әлемнің бар түкпірінен жиналатын сан мыңдаған туристер үшін салтанатты түрде ашылады. 2004 жылдан бастап дәл осы күні Рим құдайы конкурсы өткізіледі. Оған Италияда немесе кезінде Рим империясының бір бөлігі болған елде тұратын 18 бен 30 жас аралығындағы жастар қатысады. Қыздар өн бойына римдік әйелге тән ішкі жан дүние сұлулығы идеалын жинақтағанын көрсету қажет. Женгіпас сыйлық ретінде римдіктердің дәстүрлі киімін киген итальяндықтар мен шетелдіктер қатысатын дәстүрлі тарихи шерудің басында жүру мүмкіндігіне ие болады. Мерекедегі барлық оқиға дәстүрлі рим музыкасы және итальян асханасымен үйлесім тауып отырады. Бүгінгі күнге тиесілі өзгеде маңызды оқиғалармен әлде танысып жатармыз, ал қазір еліміздегі ауа райы мәліметін көрейік. Аша, сен отбасындағы жылулық дегенді қалай түсінесің? Ата-анасы баласына мейірімін төккен отбасында жылу болады деп ойлаймын. Ал ғалымдар отбасындағы жылудың нақты көлемін есептеп шығарыпты. Сөзіңіздің төркінін түсінбедім аға. Тыңда, анасы, әкесі, екі баласы бар отбасындағы бір жылдық жылудың көрсеткіші сағатына 1300 киловатт екен. Міне қызық. Ғалымдар мұны қалай есептеді екен? Ол жағы енді беймәрім. Шамасы бақытты ата-ана мен бақытты балалары бар отбасында жылу мол болады деген түсінік болар бұл. Оныңыз рас, енді тағы бір қызықты бейнесюжетке кезек берейік. Дәрігер ұқпасаларды, дәрі береді. Мен кеше ауырдым, сол мені мама дәрге болып, ұқыл сатмаған. Жөтелген үшін асқазандағы мәселері бұзылмау үшін ұқылдан емдейді. Мен ұқылдан қорқам. Мен ұқыл ұқыман. Сұр келген мұзылар. Бір жағы жарап қалсы салады. Себебі енге мен салады. Себебі оны салғанда анау стык бұнасы сияқты қатты ауырады. Маған ұқыл салған кезде ауырды. Маған ұқыл салғанда қолыма ұқыл салды. Мен жоламадым. Маған ауырған жоқ. Маған сәйдеке. Мамам сау, папам сау. Мен папа сау. Маған ұқыл сау. Мен сол кезде қорықтым. Құлға ұқыл салса ауырады. Жанов шығармашылығындағы біраз кідірістен соң жұмысқа білек сыбана кірісіп, көрермендерін жаңалықтармен қуантпақша. Эфирде жаңа күн таңғы ақпараттық танымдық бағдарламасы және біздің студиямыздың қонағы әнші Еркін Нұржанов. Еркін, қош келдің. Қош көрдік. Көрерменге айтар жақсы, жағымды жаңалығың бар екен. Концерт жайлы сөз қозғасақ деп отырмын. Толғыра айта кетсен, қайда, қашан болады? Қайырлы таң дейміз. Өзімнің де жалпы сіздерге де айтарым, өзіме де керемет жаңалық болып жатыр. Өзімнің жеке шығармашылық кешім, яғни... Кештің аты қандай? Кештің аты ана қадыр болады. Тамаша. Өзімнің анама арналған концерт деп айтсақ болатын жар.
топтан бөлінгеннен кейінгі өзімнің жеке бірінші концертім. Сондықтан өте керемет жаңалық, бір жағы толғаныс бар, көптеген нәрселер дайындық жүріп жатыр. Қандай ерекшелік болады? Ерекшелік демекші, ондағы енді әншінің ерекшелігі тамаша әні ғой. Сондықтан өзімнің осы уақытқа дейінгі ән қоржынындағы әндерді ұсынам. Оған қоса жаңа әндер орындалады. Көрермендерге, яғни жаңа ән ұсынасың. Ұсынылады, иә. Одан кейін... Қандай әндер? Енді оны сол кезде тыңдаған дұрыс шығар. Ол құпия дейсің ғой. Иә, атын айтып қойғаннан гөрі. Одан кейінгі кеш қонақтарымен тек дуэттер ғана айтылады. Одан кейінгі, әрине, міндетті түрде жанды дауысты барлығы. Одан кейінгі домбыраның сүйемелдеуінде, яғни өзім домбырамен термелер орындаймыз. Иә. Енді жалпылама көп айтқаннан гөрі көп істегеніміз дұрыс шығар. Сондықтан концертті көре жатарсыздар биыл. Тамаша. Бұл концерт жалғасын таба ма? Мен енді осы жеке шығармашылымдағы алғашқы кешім Алматы қаласындағы. Осы кештің дәмін татып, бір ауызданып алсақ, Алла қаласа ары қарай сол Астана қаласында, басқа да облыстарға Құдай қаласа аралаймыз деген жоспарымыз бар. Ең бірінші әуелгісі осы кешімізді керемет қылып, абыроймен өткізіп алсақ деп жатырмыз. Әрине. Әдемі әңгімемізді осы жерден тоқтата тұрып, бейнесюжетке назар аударайық, содан соң қайтадан ораламыз. Дэвид Ганди 1980 жылы дүниеге келген. 2002 жылдан бері әлемнің атышулы сахналарында өнерін көрсетіп келеді. Ол бұл бизнеске кездейсоқ келген жоқ. Арнайы телевизиялық шоу бағдарламасының жеңімпазы атанғаннан кейін, оған дүние жүзінің дизайнерлері қызығушылықтан табастаған. Сол кездері Дэвид университетте дәріс алып, қатарынан автокөліктерге арналған басылымда жұмыс істеген. Аталмыш шоуға досының көңілін қалдырғысы келмегендіктен қатысқан көрінеді. Тіпті бұл байқауға жауапсыз қарап, дайындықсыз бара салған. Бір қызығы, Ганди шоуды жеңіп шығып, артынан Select Model Management агенттігімен келісім шартқа отырады. Алайда оның алғашқы еңбек жолы айтарлықтай жемісті болмады. 2006 жылы ол нағыз атақ даңқтың шуағына бөленді. Бозбала ең алғаш рет Light Blue Isuzu-ның бетбейне сатанды. Дэвидтің жартылай жалаңаш денесі бейнеленген алып постер Нью-Йорктің Times Square алаңына ілінді. Дэвидтің айтуынша жарнамалық фотосурет оның достарына ұнап қалған. Жұлдызы жарқыраған жігіт Dolce & Gabbana сән үйімен серіктесіп, Gemma Ward-пен бірге жарнамалық фотосуретке түседі. 2007 жылы ол жаңа кезеңге көтеріледі. Ол Анжела Линдвеллмен бірге Каролина Херераның Aqua Isuzu-ның бетбейне сатанады. Әр қарай Зара сән үйінде еңбек жолын жалғастырып, сән индустриясының шарықтау шегіне жетеді. 2007 жылы La Optimum басылымының басқа бетіне шығады. Эрмине Джилді Дзенья және Стефанель жарнама компаниясында Жизель Бюнхен екеуі қызметтес болып, содан соң Харпес Базар, Гламур және Вук басылымына суретке түседі. Милан, Париж, Нью-Йорк сән апталығына қатысады. 2009 жылы ер азаматтар арасындағы беделі мықты модель атанады. 2010 жылдан бастап Dolce & Gabbana сән үйімен серіктесін жалғастырып, 2011 жылы британдық GQ журналынан көрінеді. Бүгінгі таңда Дэвид Ганди ең қымбат әрі VIP модельдердің тобына кіреді. Қазір DNA Model Management және Лондон қаласында орналасқан Select Model Management агенттігінде қызметін жалғастыруда. Эфирде жаңа күн бағдарламасы және бүгінгі біздің студиямыздың қонағы әнші Еркін Нұржанов. Еркін, лирикалық әндерді сүйіп тыңдаймыз сенің. Дегенменен лирикалық бағыттан басқа әндерді айтасың ба алдағы уақытта? Сондай сұрақ қойғым келіп отыр. Иә, көбісі айтады, солай лирикалық көбіне баяу әндер айтасың деп жатады. Бірақ меніңше, менің дауысымның краскасы дейміз ғой. Иә, бояуы. Бояуы сол лирикалық әндерге жататын болғандықтан, тура сол лирикалық әндерім ғана тыңдалып жатады. Ал негізінде тез ырғақты әндер, көңілді әндер көп, бірақ білмеймін, қалай болған күнде де сол баяу әндер халықтың құлағына тез сіңіп жатады. Иә. Мен енді барлық әндер, барлық тақырыптағы әндер бар деп айта алмаймын, бірақ
табылат. Енді менде сол ақсап тұрғаны патриотистік әндер аздап мен репертуарымда аз екен. Дегенменен патриоттық әндерді алдағы уақытта жазам дейсің ғой. Бұйырса сол патриоттық әндерге қатты көңіл бөлініп отыр. Алдағы уақытта Еркін Нұржановты топ құрамынан көре аламыз ба? Жоқ, жоқ, әзірге ондай жоспар жоқ. Жалпы ойымызда да ондай нәрсе кіріп шықпапты. Топпен істеген жалпы қиын ба? Әрине қиын. Топтың ол жердегі жауапкершілік өте көп. Өйткені сенің жеке басыңның қалауымен жұмыс жасай алмайсың. Жеке басыңның қалауымен өзіңнің жеке өміріңе кірісе алмайсың деген сияқты. Өйткені міндетті түрде сенің әрбір қадамың сол қасындағы топтағы адамдарға әсерін тигізіп отырады. Кері әсерін, мүмкін жақсы әсерін. Сондықтан мен үшін топта болу өте бір өте үлкен жауапкершілік сияқты. Одан кейін бір сөйтіп жауапкершіліктен қаштың дейсің ба? Қысым көбірек болады. Сондықтан жеке айтқан дұрыстау шығар деп ойлаймын. Жақсы. Қазіргі жас әншілерге көңілің тола ма? Ағалық қандай кеңес берер едің? Осы әншілер көп деген жайлы бір халықтың арасында пікірлер естіп жатамыз. Ой, бізде қазір Холвостың барлығы әнші болып кетті, ұялмаған биші әнші болады деген сияқты. Саңырауық құлақтай шығып жатыр деп жатыр. Иә, солай айтамыз, бірақ та мысал үшін бір жиын, жақсы бір тойлар, жалпы сол өнер адамдар, әншілер керек жерде барсаңыз, сол көп деген әншілеріміз келсе, көбіміз шынында қарасаңыз, саусақпен санарлықтай ғана. Керісінше солардың көбейгені дұрыс шығар деп ойлаймын, өйткені халыққа таңдау көбейеді. Таңдау көбейген жерде бәсекелестік болады, а бәсеке көбейген жерде өсу болады. Сонда өзің бәсекелестікті жақсы көретін жігіт болып тұрсың. Әрине, енді кішкене болса да бір ұстанатын жер керек қой. Сондықтан мен ойлаймын, көбейгені дұрыс шығар, бірақ енді кеңесім демей ақ қояйын, менің өз жеке пікірім. Әрине, барлығымыз эстрадаға келе салып керемет ән айтып кеткен жоқпыз, барлығымыз шатастық, бір жерде сүріндік, бір жерде дұрыс емес ән айтып қалдық деген сияқты. Жайлап-жайлап келеді, бірақ міндетті түрде мен әнші екенмін деп тек ән айту ғана емес, сол ән арқылы сен болашаққа, ұрпаққа жалпы ой салып жатқаныңды ұмытпау керек сияқты. Мысал үшін біздің атам қазақ, ашаршылықтың кезінде де елім ай деп ән айтқан қазақ, соғыстың кезінде де ән айтқан қазақ. Сондықтан біздің жалпы идеология дейміз ғой, Гитлердің өзінің сөзі бар, елді мемлекетті билегің келсе, бірінші музыкасын биле дейді. Сондықтан біздің осы әрбір әншінің бойында бір жауапкершілік болу керек секілді. Мынау әнімді айтып жатқан кезде осы ән арқылы кім қандай ойда қалады. Яғни әннің мәтініне міндетті түрде көңіл бөлу керек. Көңіл бөлу керек деп ойлаймын. Тамаша, Еркін, енді таңғы тілегің болса біздің көрермендерімізге. Мархабат. Тілегіміз әрине қашанда ақ, қазақ еліне әрбір таңдарыңыз арайлы болып келсін, күліп ояныңыздар, ең бастысы Алла амандық берсін әрбір таңда, дендеріңіз сау болсын, тату тәтті берекелі өмір сүріңіздер дейміз, бақытты болыңыздар дейміз. Менің ертеңгі болатын кешіме шын жүректен шақырамыз, келіңіздер, тамашалаңыздар дейміз. Жеке концертіңіз жақсы өтуге біз тілектеспіз. Алтын уақытыңызды қиып келгеніңізге сізге рахмет. Қымбатты көрермендер, сіздермен бірге жаңа күн бағдарламасы. Ал қазір сізден әдемі ән сұраймыз. Болды. Қара
қымбаттай өзіңді, көзіңдегі сезімді, сүйем деген сөзіңді, айтып тұрып айтпауды, айтқаныңнан қайтпауды, ұнатасың ба, ұнатасың, ұнатасың, ұнатамын мен де сені, жұбатасың, жұбатасың, қалбым менің кешегі. Қайрылмайдым қаттысың, соның үшін тәттісің, сен тәттісің. Соның үшін тәттісің, сен тәттісің. Аялаған аттысым, қайрылмайдым қаттысың, соның үшін тәттісің, сен тәттісің. Соның үшін тәттісің, сен тәттісің. Жыл бұрын дәл осы күні Атырау облысының Балықшы ауданындағы орта мектепке ақын Қазақстан Республикасы мемлекеттік сыйлығының лауреаты Фариза Оңғарсынованың есімі берілді. 2008 жылы 22 сәуір күні Семейде көкөністерді кептіретін және қайта өңдейтін зауыт ашылды. 8 жыл бұрын дәл осы күні Астанада ерлі-зайыптылардың репродуктивті денсаулығын сақтауға арналған отбасын жоспарлау және репродукциялау орталығы ашылды. 98 жыл бұрын 21 сәуір күні қол өнер шебері, Ұлы Отан соғысының ардагері Ғани Еляев дүниеге келді. Ал 1984 жылы дәл осы күні қазақстандық әнші Мақпал Исабекова туылды. 9 жыл бұрын 21 сәуір күні Ресей эстрада әншісі, Любе тобының жетекшісі, Ресей халық артисі Расторгуев Николай Вячеславович дүниеге келді. 9 күн бағдарламасының ұжымы дәл осы күні дүниеге келген барша көрермендерді туған күнімен құттықтайды. Сіздерге ұзақ өмір, зор денсаулық, ашық аспан тілейміз. Арман тілектеріңіз орындала берсін. Ал дәл қазір әріптестерімізге сөз береміз. Ал біз жарты сағаттан соң қайтып ораламыз. Хабар арнасы қосулы болсын. Доброе утро всем. Спасибо нашим коллегам за отличный старт программы. На дворе 21 апреля. В эфире программа «Жанна Акун» и ведущие уже в студии Алена Петрова и Алан Черкасов. Мы начинаем. Джейсон Стэттем, известный нынче актер, начинал свою карьеру моделью. Его первый фильм «Карты, деньги, два ствола» принес необычайный успех. Джейсон навсегда покорил сердца прекрасной половины. И не только. Сегодня актер является примером и кумиром для поклонников бодибилдинга и фитнеса. Благодаря этим видам тренировок он и сумел создать ту рельефность фигуры, которой восторгаются миллионы. Оказывается, перед съемками фильмов «Паркер» и «Неудержимые 2» актер практиковал определенную программу. Он сделал свои тренировки ежедневными. Небольшой отдых позволял только в воскресенье. 5 дней в неделю Джейсон занимался не в тренажерном зале, как обычно это делают многие, а в помещениях компании по подготовке трюков каскадеров. Это помещение оснащено всевозможными канатами, батутами, штангами, матами, тяжелыми мешками, гирями и сложными агрегатами из турников. А вот в субботу в течение часа он бегал в районе Hollywood Hills. В качестве разминки актер использовал грибной тренажер. На упражнение у него уходило около 10 минут, а затем приступал непосредственно к самой тренировке. Предлагаю всем взять этот пример здорового образа жизни на заметку и приступить к разминке, ну, прямо сейчас. Замечательное утро, замечательная погода, замечательные мы. Доброе утро, дорогие друзья. С вами Гульмира Абельдинова, и мы начинаем делать наше утро бодрым. Итак, я бы хотела сегодня наше утро начать с зарядки. Не с зарядки, вернее, а с растягивания и с разминки, чтобы наши мышцы все проснулись, мы тоже проснулись. Потянем наши ножки.
Хорошее упражнение. Ручки, ножки мы собираем перед собой, ручками поддерживаем и начинаем тянуть коленки и ножки к полу в разные стороны. И при этом мы можем носочки подтягивать к себе. Итак, секунд 30 мы тянем колени в разные стороны и носочки подтягиваем к себе. Следующую ножку выставляем одну перед собой, сначала левую, правую ножку мы скрещиваем здесь. Ручку параллельно тоже, значит, левую сюда. И начинаем тянуть себя, разворачивать. Тянемся сильнее, напрягаем. У нас напрягается спинка, также напрягаются ножки. Тянемся тоже по 20-30 секунд. Не забываем дышать. Светит солнышко. Поменяли ножку. Также тянемся. Не забываем дышать, впереди нас ждет хороший, добрый, светлый день. Потянулись. Теперь ножки можно ставить врозь, потянуться ручками к своим ножкам. Кто как может, кто умеет на шпагат садиться, тем вообще удобнее, можно еще шире ножки поставить. Держимся за носочки, так у нас мышцы начинают растягиваться. Тянемся. И вперед можно потянуться. Сгибаемся. И вот так мы растягиваемся. И сейчас я вам покажу еще одно упражнение. Ложимся на коврик. Ручки мы опускаем параллельно полу, опускаем на пол. Поднимаем наши ножки наверх 90 градусов. И начинаем их опускать. Но мы не опускаем до конца, мы держим их наверху и приподнимаем немножко туловище. Ручки перед собой. И так напрягаем все мышцы. У нас напрягается животик, пресс, наши ножки. И мы 30 секунд лежим. Можно подергать ножками, чтобы усложнить себе задачу. 30 секунд. Не забываем дышать. Напрягаем, потом расслабляемся. Можно минут, секунд, вернее, 20-30 тоже отдохнуть, привести дыхание в порядок. И снова поднимаем ножку наверх. Начинаем опускать и при этом поднимаем туловище. Держим себя в напряжении. Ручки перед собой. Ножками можно потрясти, можно, кому тяжело, можно оставить в таком положении. Так у нас качаются мышцы пресс ног и спины. Хорошего дня, дорогие друзья! Эксперты по питанию считают, что завтрак – самый важный прием пищи. Его пропуск увеличивает шансы развития ожирения, сахарного диабета и может привести к сердечному приступу. Исследования врачей из США обнаружили, что у людей, которые завтракают ежедневно, на треть меньше была вероятность ожирения по сравнению с теми, кто пропустил утренний прием пищи. Кроме того, они в два раза реже имели проблемы с повышенным уровнем сахара в крови, который, в свою очередь, увеличивает риск развития диабета. Также те, кто не отказываются от утреннего приема пищи, меньше переедает в течение остальной части дня. Поэтому не ленитесь и готовьте себе полноценный завтрак. А чтобы процесс был приятным, старайтесь сделать завтрак необычным, аппетитным и, главное, вкусным. Ну и в этом вам поможет наш шеф-повар. Завтраком, как всегда. Доброе утро, дорогие друзья. Сегодня готовим великолепный завтрак из брускетов и обжаренных яиц. Для брускета нам понадобится лист салата румин, миндаль, черри-помидор, сыр бри, черный хлеб, яйца, лялини помидоры и каперсы, оливковое масло, соль и перец. Их выкладываем в чашечку, берем наши миндали и их рубим. Берем сыр бри. И тоже мелко нарезаем. И тоже добавляем в салатик. Берем черри-помидор и нарезаем дольками. Берем хлебушку и выкладываем на гриль, чтобы она поджарилась. Вот. Выжигаем нашу сковороду. Наливаем растительное масло. Берем оливковое масло и наливаем на салат. Добавляем сверху соль и перец. И немножко бальзамического соуса. Все перемешиваем.
чтобы была однородная масса. Наша сковорода разогрелась. Приступаем к яйцам. Добавляем соль и перец. Пока наши яйца готовятся или обжариваются, мы начинаем украшать нашу досточку. Наливаем бальзамиковый уксус и украшаем маслом от вяленых помидоров. И выкладываем на доску. Выкладываем на одну сторону наши хлебушки или наши брускеты. Наши яйца уже на подходе. Мы выключаем нашу сковороду. И еще минуточку оставляем ее, чтобы она доводилась. Желток должен остаться мягким. И яйца выкладываем на хлебушку. Осталось только добавить немножко вяленых помидоров и пару каперсов. И самая моя любимая вещь на кухне – это хлебные крошки. Ну что, дорогие друзья, наша брускетта с яйцами и миксом салата готовы. Приятного аппетита! Алан, ты собираешься уехать? Нет, я просто пытаюсь реально понять, как можно человека поместить в чемодан. А я поняла, на эти раздумья тебя натолкнула история с женщиной, которую пограничники обнаружили в чемодане. Совершенно верно. Для тех, кто не знает, расскажу эту занимательную историю. На станции на польско-белорусской границе Брест-Тирасполь был задержан гражданин Франции, в чемодане которого польские пограничники обнаружили гражданку России, которая оказалась его женой. Как позже выяснилось, семейная пара намеревалась незаконно проникнуть на территорию Европейского Союза, но сделать это не удалось. Кстати, после высвобождения из чемоданного неволи женщина чувствовала себя нормально и не нуждалась даже в медицинской помощи. Подобный случай был и на Урале 2 годами ранее. Тогда безработный мужчина попытался пробраться в закрытый город Снежинск, где действует один из федеральных ядерных центров. Для этого он спрятался в чемодан, который находился в автомобиле. Мужчина был обнаружен и отдан под суд, который оштрафовал его на 100 рублей. Да, фантазия человека безгранична, хотя порой и нелепа. Как и курьезы, которые случаются с нами в жизни. Эта забавная история произошла с Лаки Кусуглы еще в молодости, когда вместе с другими студентами Шымкентского музыкального училища он гастролировал по совхозам. Когда я вышел на сцену, очень бодро, я тогда был молодой, выскакивал на сцену и все, и заиграл, значит, наш ансамбль студенческий, и я начал петь. К своему ужасу я забыл начисто слова. И хотя Лаки Кусуглы не мог вспомнить ни одного слова, он не покинул площадку. Ведь главное правило артиста – оставаться на сцене до конца своего выступления. Я когда шел за кулисы, мне было и грустно, и смешно, потому что такое, в общем-то, со мной больше не происходило в жизни. Хотя, вообще это характерно, певцы часто забывают слова. Обычно что-то забыл, потом там вспомнил, вышел из положения. А вот случай, когда я от начала до конца вообще ничего не вспомнил и сочинял, что сочинял, я не помню. И хотя публика не заметила казуса, сам артист надолго запомнил это забавное происшествие. Назирки Садыкова, Михаил Волобуев, Жан Акун. Лан, скажи, пожалуйста, как часто ты берешь в долг у друзей? Ну, или не у друзей. Но я вообще стараюсь никогда не брать в долг. Исключительно в редких случаях было, конечно, такое, но зато всегда и очень часто выручаю. Ты абсолютно прав, и замечательно, что ты не берешь пример самого Александра Дюма, потому что его щедрость не знала границ. Зато сам он по этой причине не вылезал из долгов и довольно часто говорил: «Ни разу ни одному человеку я не отказал в деньгах. Исключением являлись лишь мои кредиторы». Интересно, а сейчас что требуется для того, чтобы оформить долг? Я думаю, для этого мы должны спросить не просто какого-то обычного человека, а именно эксперта. А в нашей рубрике «Юридические советы» снова Михаил Кленчин. Михаил, доброе утро. Михаил, доброе утро. Мы очень рады видеть вас. Взаимно. И все же, что требуется для того, чтобы оформить долг сегодня? Что нужно сделать для начала, чтобы предостеречь себя от казусных моментов?
Статья 716 Гражданского кодекса предусматривает, что договор займа должен быть заключен в простой письменной форме. Конечно же, он может быть нотариально удостоверен, но это не обязательно. Соответственно, необходимо просто на любом листке бумаги составить договор займа, где будет указан срок, сумма и порядок возврата. Это достаточно, никакого нотариуса не нужно. Нотариус может быть нотариальное удостоверение, но оно не обязательно. А Михаил, а допустим, мы с Аланом, не дай бог, дали кому-то в долг, но такую расписку не взяли с человека, но при этом находились свидетели. Достаточно? Поверили на слово, скажем так. Гражданский кодекс гласит о том, что несоблюдение простой письменной формы не влечет недействительности сделки, но лишает стороны доказывать совершение и исполнение сделки свидетельскими показаниями. Однако вы можете также подтверждать совершение сделки любыми другими документами. То есть, получается, при возможном разбирательстве можно ссылаться на эту расписку, достаточно ее просто показать в суде там или... На самом деле, любая расписка, даже написанная собственноручно, является гораздо более весомым документом, чем даже нотариально оформленный договор займа. А как они потом разберутся, что это действительно человек писал? Да. Может быть назначена, например, почерк-ответческая экспертиза в случае наличия сомнения либо отказа ответчика от того, что именно он составлял эту расписку. Ну, а допустим, запись на диктофон или на мобильный телефон является доказательством в суде? Любое доказательство может быть признано допустимым в гражданском процессе, если оно получено законным путем. Угу. Соответственно, если такая запись велась открыто, не нарушая каких-либо гражданских прав, то такое доказательство может быть признано судом и принято. Угу. Ну а как можно вернуть деньги заемщика, не обращаясь при этом в суд? У нас есть коллекторские компании, которые оказывают подобные услуги. Они различными способами в законном порядке воздействуют на должника и пытаются вернуть долги. Но в случае, если это не получается, тогда дорога одна в суд. Ну, а вот мне просто интересно, какими такими законными способами они воздействуют, не обращаясь при этом в суд? Да, если уже, например, прошел год или два, должник до сих пор не дает, вот до такой степени. И даже открещивается от того, что он должен. Мы уже по наболевшему, понимаете? Если человек даже открещивается от того, что он должен, хотя на самом деле, если он брал деньги в долг, то это может быть составом еще уголовного преступления, поскольку это статья под замошенничество. И в этом случае можно будет даже обратиться в органы внутренних дел для того, чтобы они провели досудебное расследование. И если человек утверждает, что он брал, тогда здесь нет состава. Но если он утверждает, что он не брал, хотя фактически брал, он может быть привлечен к уголовной даже ответственности. Ну, это в случае того, если докажут, конечно же. Конечно. Ну, все-таки, что вы советуете тем людям, которые собираются дать в долг? Все-таки написать расписку. Я рекомендую составлять обязательно расписку. Потому что расписка – это очень серьезный документ, даже если он составлен на клочке, даже, извиняюсь, туалетной бумаги. У нас были такие случаи. И в любом случае нужно ее иметь при себе, указать там обязательно дату возврата, срок и обязательно сумму, которая была передана. А также указать, что эта сумма была фактически передана, поскольку статья 707 Гражданского кодекса предусматривает, что договор займа считается заключенным с момента фактической передачи денег или вещей. Ну что ж, Михаил, огромное вам спасибо. Желаем, чтобы все-таки этой серьезной работы у вас было поменьше. Надеемся, что люди все-таки благодаря этим советам будут бдительны на будущее. Михаил, ну а сейчас я предлагаю нам всем вместе посмотреть наш сюжет «Летопись казахского ханства». С 1598 по 1628 годы правителем казахского государства был Есим-хан. Его правление стало временем очередного усиления страны, третьим по счету после Касым-хана и Хакназар-хана. При нем столица ханства была перенесена из Сыгнака в Туркестан. Наши предки могли одним словом выразить целую мысль и охарактеризовать человека. Например, Аз-Жанибек, Аз-Тауке или Салкам-Жангир и так далее. Так вот, когда мы говорим про Есим-хана, то сразу вспоминаем древний путь Есим-хана. Во времена правления Есим-хана заканчивается период 15-летнего затишья в отношениях между казахским ханством и Бухарой. Он объединяет казахские войска и начинает поход против ташкентского хана Турсун-Мухаммад-хана и Бухары. В 1628 году он разбил врага под Сайрамом. Тем самым Есим-хан ликвидировал Ташкентское ханство, и гражданская война закончилась. Также Есим-хану пришлось выдержать еще более тяжелую внутриполитическую борьбу. Так, главенство закрытой элиты или туре заменялось на главенство элиты открытого типа – биев и старшин. Произошла своего рода бийская революция, ограничившая политические права сословия чингизидов и установившая широкие права для общин и их руководителей.
Во время своего правления Касымхан вел миролюбивую политику. Он создал свод законов под названием «Светлый путь Касымхана». А во времена правления Есимхана казахскому ханству угрожала опасность со стороны джунгаров. К тому же соседи севера не давали покоя местным жителям. Он сумел продолжить путь своего предшественника, сохранив территорию страны. Именно этот правитель дополнил свод законов Касымхана и назвал свой труд «Древний путь Есимхана». Есимхан был убежден, что победу можно одержать лишь в том случае, если все казахские племена будут едины в замыслах и действиях. Его главной целью было построение единого государства с централизованной формой правления. Мы продолжаем нашу программу и хотим напомнить, что Жанакун с вами 5 раз в неделю по 2 часа с 8 до 10 утра. Ну а если вы что-то упустили или просто проспали, забыв включить будильник, то не переживайте. Все повторы наших программ вы можете найти в интернете. Как на сайте Хабара, хабар.кз, так и в социальных сетях, в Фейсбуке и Инстаграме, а также ВКонтакте. Ищите нас по хэштегам «Телемастерская» или «Жанакун». Кроме сюжетов и интервью с гостями, вы сможете увидеть то, что осталось за кадром. И это видео точно поднимет вам настроение. Не оставайтесь равнодушными, комментируйте, лайкайте, оставляйте свои отзывы и, конечно же, предложения. Ну и мы вам обязательно ответим. Следите за нашими новостями и будьте всегда с нами все 24 часа в сутки. Ну а сейчас давайте посмотрим наш следующий сюжет и узнаем, кто такая настоящая леди. Когда я была совсем маленькой, я была толстая. Мне захотелось стать знаменитой еще в садике. Сегодня я могу сказать привет на телеканале Хабар. Цветы, подарки, комплименты всегда делайте девушкам. Мы ведь девушки, не обязательно это делать по праздникам. Делайте это каждый день. Самое главное для женщины – это семья. Публика для артиста – это его творчество. Знаменитость не может позволить выражаться нецензурной лексикой в прямом эфире. Мой главный недостаток – это то, что я люблю много поспать. Мужчине главное – это мозги. Ну, я считаю, что женская дружба, она существует, и она не всем дается. Это наверное, какая-то награда. И у меня есть близкая подруга, которой я горжусь. Качество, которым я горжусь, это то, что я творческая. Мечта всей моей жизни всегда была стать великим кутюрье мировой моды. Леди – это я. В Казахстане в апреле официальных праздников нет. Ну а вот в США и Иллинойсе сегодня 21 апреля, первый день фестиваля «Ридван Храм Бахаи». «Ридван» – это 12-дневный фестиваль Бахаи, главными событиями которого считаются 1, 9 и 12 дни. По традиции, в первый день «Ридвана» проходят выборы местного духовного собрания, которое будет управлять всеми делами в общине Бахаи на протяжении следующего года. Все это, конечно, здорово, но хочется праздника и у нас. Это вполне реально, ведь каждый может устроить для себя свой праздник, пригласить, к примеру, любимую в театр или в кино. Ну, сводить детей в цирк или организовать семейный какой-нибудь досуг. И помочь определиться, куда, с кем и с какой целью, вам поможет наша следующая рубрика «Афиша». «24 апреля в Алматы в Большом концертном зале Казахской национальной консерватории имени Курмангазы состоится концерт органной музыки. В Алматы в камерном галерее «Вернисаж» проходит выставка художественной фотографии Петракова Игоря Алексеевича «Храмы Алматы». В Алматы фотогалерея Академии кино и телевидения Университета Туран проходит фотовыставка «Улыбки и краски острова Бали». Выставка продлится до 4 мая. «24 апреля в главном зале Астана-Опера выступят звездные гости, выдающиеся маэстро современности Валерий Гергиев, прославленный пианист Денис Мацуев и симфонический оркестр Мариинского театра». В Алматы с 14 марта по 10 мая во Дворце спорта имени Балуана Шулака проходит выставка живых тропических бабочек.
30 апреля в Казахском государственном академическом театре оперы и балета имени Абая состоится концерт, посвященный Дню единства народа Казахстана. В Карагандинском областном музее изобразительного искусства проходит весенняя выставка. Работа продлится до 22 апреля. А я, кстати, знаю, что ты читаешь. А, пишем. Откуда? Ты же обложки даже не видишь. Я знаю все. Это Денис фон Визин. Ничего себе. Меня поражает, конечно, твоя эрудиция. Не устаю я и удивляться. Именно он написал когда-то золотые слова «Век живи, век учись». Кстати, о необыкновенном успехе его пьесы «Недоросль» неизвестный автор написал: «Несравненно театр был наполнен, и публика аплодировала метанием кошельков». Всесильный князь Потемкин, забыв о своей ссоре с фон Визином, расцеловал его и произнес: «Умри теперь, Денис, или хоть больше ничего не пиши. Имя твое бессмертно будет под одной этой песней». На сочинениях фон Визина учились думать и писать и лицеист Александр Пушкин, и гимназист Николай Гоголь, и Федор Достоевский, и Лев Толстой. Нашу книжную тему продолжит «Книжная полка». Эрнест Хемингуэй известен как автор самого короткого рассказа. А вот французский писатель Виктор Гюго прославился как участник самой короткой переписки. Однажды, чтобы узнать о реакции читателей на изданный роман «Отверженные», Гюго отправил издателю телеграмму из одного символа – вопросительного знака. В ответ получил сообщение с восклицательным знаком. К слову, не менее занимательным было и само рождение поэта. Рождение самого Гюго было очень сложным, поэтому даже акушерка считала, что этот ребенок он не доживет до утра. Но был единственный человек, который верил, что он будет жить, и при этом это будет особенный ребенок, особенный человек. Этим человеком был его отец. Виктор Гюго рос хилым и болезненным ребенком. Никто не верил, что из него получится гениальный писатель. И только отец пророчил для него большое будущее. Когда ему исполнилось уже 20 лет, он встретил девушку, Адель Фуше, которая ему очень сильно понравилась, он влюбился. И к 20 годам его отец помог им же пожениться. Но хотя Адель Фуше родила ему 4 детей, 2 дочек и 2 сыновей, все равно Адель Фуше она не пылала страстью к Виктору Гюго. Поэтому Виктор Гюго начал искать развлечения на стороне. Виктор встретил одну из красивейших женщин Парижа, Жюльет Руе, которая была сказочно богата. Но ради своей любви она отреклась от всего. Мало кто знает, что писатель был чрезвычайно скуп и требовал от своей любовницы ежедневного отчета потраченных средств. Именно Жюльет является его первой музой, первой читательницей, потому что его законная супруга, жена Адель Фуше, она отказывалась читать его романы, его произведения, потому что она думала, даже говорила, что «Виктор Гюго, твой талант и твой ум меня никак не впечатляет». Таким образом, она не прочла за всю свою жизнь ни одной строчки из его произведения. Зато Джульет была знакома со всеми произведениями Виктора. Она восхищалась его талантом, в отличие от законной супруги, которая была равнодушна к творчеству мужа. Нет писателя более противоречивого, чем Виктор Гюго, потому что, несмотря на всю нравственность его произведений, он был настолько безнравственным в жизни. И каким-то удивительным образом эти два противоречия не соответствовали друг другу и при этом взаимозависимы были. Гюго прожил насыщенную жизнь, написал множество великолепных романов, которые интересны читателю и по сей день. Назир Кисадыкова, Михаил Волобуев, Жан Акун. Мне интересно, как раньше люди могли жить без компьютера? Да. И как общались без WhatsApp или Skype, особенно с друзьями из других стран, например? Да, чтобы увидеть родного человека, приходилось преодолевать расстояния, и, кстати, немалые. К счастью, нашлись те, кто изобрел это чудо техники. Теперь все легко. Нажал кнопку и общайся себе сколько хочешь. Друзья, а знаете ли вы, что первый коммерческий компьютер был выпущен в 60-х годах прошлого века в США? Он был оснащен клавиатурой.
клавиатурой и монитором, как и современные. Но вот размеры были ого-го, как 3 двухкамерных холодильника, например. Наверное, поэтому было продано всего 50 штук этих чудо-машин. Время летит, и теперь практически у каждого свой карманный компьютер. Да, вот только не все умеют его использовать на все 100%. Ну и как раз для тех, кто стремится как можно больше знать о персональной технике, наша следующая страничка. Сегодня не каждый бизнесмен готов вложиться в какой-либо стартап-проект, ведь предприниматель не способен самостоятельно просчитать перспективность, рентабельность и актуальность начинающей компании. Для решения этой проблемы в нашей стране уже не первый год функционирует международная конференция под названием Investor Day. Она посвящена инвестициям в сектор интернет-предпринимательства в Казахстане и Центральной Азии. Мероприятие направлено на объединение всех ключевых игроков рынка. Это венчурные фонды, частные инвесторы, стартапы и состоявшиеся интернет-компании, профессиональные консультанты и эксперты, а также государство для расширения контактов и обсуждения наиболее актуальных проблем в отрасли. Конференция разбита на 4 блока. В первом участники выявляют последние тенденции в секторе, а также обсуждают наиболее проблемные вопросы, связанные с развитием стартап-движения, формированием инфраструктуры, участием государства и частного капитала. Во втором блоке это шоу стартапов. Здесь проходят презентации проектов, которые за 2 месяца превратили свои идеи в реальный бизнес. Шоу стартапов интересно для венчурных и частных инвесторов, а также для всех потенциальных клиентов, пользователей и партнеров выпускников 2-го сезона акселератора. В 3-м блоке обсуждаются грантовые программы от государственного сектора, так и от компаний и фондов. Последний блок – это стартап-аллея. Investor Day дает возможность стартап-компаниям рассказать о своем бизнесе и, возможно, найти для себя новые бизнес-контакты, менторов и членов команды. Ну а мы продолжаем. Напоминаем, что сегодня 21 апреля, вторник. Ну и этот день только в разные годы подарил нам множество мастеров пера. Сегодня, 527 лет назад, родился немецкий писатель Фридрих Шиллер, рыцарь, автор таких произведений, как «Письма темных людей», «Разбойники» и «Никто». 199 лет назад родилась английская писательница, автор знаменитой «Джейн Эйр», Шарлотта Бронте. И таких именинников очень много. Итальянский писатель Марчелло Вентури, поэт Николай Огнивцев, французский литературовед Ипполит Тен, известная всем няня Пушкина Арина Родионовна Яковлева. Так она же была няня, а не писательница. Да, но ее можно смело отнести к мастерам пера, ведь именно ее сказки легли в основу многих произведений Александра Сергеевича Пушкина. А вот кто вдохновил. Арина Родионовна была не просто няней, а членом семьи. Сначала няня была крепостной Абрама Петровича Ганнибала, прадеда Александра Пушкина. После замужества стала крепостной деда поэта Осипова Абрамовича Ганнибала. Также вначале она была няней Надежды Осиповны, матери Александра Сергеевича, и только потом стала няней ее детей – Ольги, затем Александра и Льва. Няня, которая воспитала 2 поколения и была знакома с 4 поколениями. Это здорово. Да, согласна. Сейчас давай посмотрим, чем еще запомнился этот день в истории. Ну, мы вернемся уже через полчаса. Четырнадцать лет назад, 21 апреля, в республике была проведена выставка «Книга на рубеже 3-го тысячелетия», приуроченная к Всемирному дню книги и авторского права, на которую были приглашены представители ведущих издательств республики, а также вузовских издательств. Все книги были переданы в дар Национальной библиотеке Республики Казахстан. 7 лет назад, именно в этот день, в Петропавловске на площади имени Махжана Жумабаева была заложена новая аллея молодежи. Закладка новой аллеи стала и началом республиканской природоохранной акции по озеленению территории «Жасылкын». 21 апреля 1837 году родился датский писатель, лауреат Нобелевской премии Фредерик Байер. 62 года назад, 21 апреля, родилась художник-керамист Досмагамбетова Гульшара Зайнулдиновна. В 1926 году, именно в этот день, родилась королева Англии Елизавета II.
Қайырлы таң, қадірменді көрермендер, эфирде жаңа күн бағдарламасы. Сіздермен бірге Рахман Омар және мен Аша Матай. Аша, дзюдо жекпе-жектің әлемдегі ең танымал түрі және спортшылардың саны бойынша көш бастап тұрған спорттың бірі. Иә, дүние жүзі бойынша 28 миллионнан астам адам дзюдомен айналысады екен. Дзюдоның отаны Жапония. Бастапқыда осы күрестің негізін қалаушы Дзигоро Каноның небәрі 9 шәкірті болған екен. Бұл спорт әуесқойлар қатарында Ақыштың президенті Теодор Рузвельт, үндінің ұлы ақыны және ойшылы Рабиндранат Тагор болған көрінеді. Заманымыздың көптеген атақты адамдары күрестің осы түрінде жақсы жетістіктер көрсете алған. Мысалы, голливудтық режиссер Гай Ричи, актер Стивен Сигал, тіпті Германия канцлері Ангела Меркель әуесқойлардың қатарында екен. Ресей президенті Владимир Путиннің де дзюдоға әуес екен бүкіл әлем білет. Жалпы әуесқойлар саны бойынша бүгінде дзюдоны басы бозған спорт футбол ғана. Қандай спорт түрін таңдасаңыз да, ол денсаулығыңызға пайдалы болсын. Оныңыз рас, Рахман аға, спорт әлеміндегі болып жатқан жаңалықтармен танысатын уақытта келіп жетті. Ендіше бірге көрейік. УЕФА жұлдыздар арасында ірі футбол додасы өтеді. Сол додада Мадридтік Реал клубының ойыншысы Криштиану Роналду мен Барселонаның шабуылшысы Месси бір командада ойнауы мүмкін. Бұл жөнінде шетелдік басылым мәлімдеді. УЕФА барлық футбол жұлдыздарының арасында матч ұйымдастыруды жоспарлап отыр. Командалар құрамы жанкүйерлердің дауыс беруімен анықталмақ. Бұл командада бір клубтан 2-3 ойыншыдан артық адам ойнай алмайды. Командалар географиялық орналасулары бойынша бөлінуі мүмкін. Алтын допты 2010-2012 жылдар аралығында Месси еленсе, 2013 жылдан. Бұл атақ Реал командасының ойыншысы Криштиану Роналдуға бұйырып келеді. Жылдың үздік ауыр атлеттері Астанада марапатталады. Ена Баскович атындағы дәстүрлі сыйлықты Халықаралық ауыр атлетика федерациясы өкілдері табыс етпек. Мақтанышымыз ауыр атлет Илья Илин федерация мүшелерінің дауыс беру нәтижесі бойынша сыйлықтың лауреат атанды. Марапаттау рәсімі 24 сәуірде өтеді деп жоспарлануда. 2014 жылдың қараша айында Алматыда өткен ауыр атлетикадан әлем чемпионатында Илья Илин әлемнің 4 дүркін чемпион атанған болатын. Ол 105 келіге дейін салмақ дәрежесінде 9 рет өнер көрсетті. Ауыр атлет жұлқа көтеруде 190 келіні, серпе көтеруде 242 келіні бағындырып, әлемдік рекорд орнатты. Айгерім досым, жаңа күн. Аша, әлемде күн сайын бір ғылыми жаңалық ашылады екен. Мәселен, Канзас университетіндегі медицина орталығының мамандары сүттің ми қызметін жақсартатындығын анықтады. Сүт ішу арқылы адам миындағы мықты антиоксидант глутатион деңгейі жоғарылайтын көрінеді. Зерттеуге 60 адамды қатыстырған мамандардың шешімі осында. Ғалымдар 60 адамның соңғы күндердегі тамақ рациондарын сұрастырып, глутатион деңгейін анықтау үшін бас миын сканерден өткізген екен. Нәтижесінде соңғы уақыттарда көп сүт ішкен адамдардың миында глутатион деңгейі жоғары болды. Ал бұл антиоксидант ми қызмет үшін өте керек. Мамандар тәулігіне кем дегенде 3 стақан сүт ішіп жүргенді кеңес береді. Жалпы ағарғанның пайдасын қазақ халқы ертеден біледі ғой. Әлемге пайдалы ғылыми жаңалықтар мен елді елең еткізген пайдалы кеңестер мен келесі бейнесюжетті таныс боламыз. Назарларыңыз бізде болсын. Филип Уоррен Андерсон Нобель сыйлығын иемденген америкалық теоретик физик. Андерсон локализация, антиферромагнетизм және жоғары температуралық өткізгіштік теорияларына мол үлес қосты. Ол Иллинойс штатының Урбана қаласында туып өсті. Гарвард университетінде оқи жүріп, болашақ физик соғыс кезінде ақыштың ішкі әскерінің зерттеу лабораториясында жұмыс істеген. 1949 бен 1984 жылдар аралығында Андерсон Нью-Джерсидегі Бейли фирмасында қызмет атқарған. Дәл сол жерде локализация концепциясын өтпелі металдардағы электрондарды сипаттайтын Андерсон гамильтонианын ашты.
1967 және 1975 жылдары Андерсон Кембридж университетінің профессоры болды. 1977 жылы ол магнитті және реттелмеген құрылымдардағы электронды құрылымдар саласында елеулі еңбек еткен үшін Нобель сыйлығын иемденді. Оның еңбегі компьютер жады мен электронды қосылғыштарын дамытуға сеп болды. Андерсон әйгілі Нобель сыйлығын Невил Фрэнсис Мот пен Джон Ван Флекпен бөлісті. 1982 жылы ол ғылымның ұлттық медалімен марапатталды. Андерсон қатты денелердің физикалық принципі және конденсацияланған заттар физикасындағы негізгі белгілер еңбектерінің де авторы. Сұлулық әлемді құтқарат дейміз. Ежелде арулар сұлулықты сақтаудың қызықты әдістерін пайдаланған. Мәселен, ежелгі Мысырда қыздар бастарына май жағып жүрген. Ыстық күнде аша май еріп, шаш жылтырай бастайды. Ал кейін тіпті тақырбас қыздар сәнде болған. Ал 18-ші ғасырда еуропалық сәнгой қыздар қастарын алып тастап, оның орнына тышқан терісінен жасанды қаш жабыстырған. Міне қызық. Ал бірінші Елизавета патшайым бетіндегі дақтарды жасыру үшін қорғасын қосылған ақ сыр жаққан. Ар қартаю белгілерін жасыру үшін матаның қиындысымен жауып жүрген екен. Қыздар ғана емес, жігіттер де сұлу болуға талпынады. Мәселен, кезінде қытайлық жігіттер сырт келбетіне көп мән беретін болған екен. Олар жасанды мұрт сызып қойған, маңдайлары кең көріну үшін шаштарын қырып отырған, оған қоса көптеген қытай жауынгерлері айбарлы көріну үшін қастарын тушьпен бояған деседі. Сонда татуажды бірінші қытайлар шығарған ба? Солай көрінеді. Яғни сіздерден бұрын еркектер бірінші бастаған. Сонымен адамның сыртқы сұлулығы ішкі жан дүниесімен сәйкес болу керек, солай емес пе? Иә, келсем. Тәні сұлу адамның жаны да сұлу болғаны жөн. Жан дүниеңіз таза, ал сырт келбетіңіз сұлу болсын деген тілекпен сұлулық зертханасы айдарына біз қазір кезек береміз. Күн жылған сәттен баста бәрбір қыз әдемі болғысы келеді. Сөйтіп сұлулық салондарының табалдырығын тоздырады. Адам көркі шүберек қағидасын ұстанатын нәзік жандылар киім дүкендерін де аралап, барынша сұлулана түседі. Осында яғни әдемілікті жаны сүйетін қыздар үшін мамандар қандай кеңес береді? Соңғы 2 жылдан бері кружевадан тігілген көйлек, блузкалар сәнде, әсіресе сирен түстен көйлектер әдемі көрінеді. Оның үстіне ол түс биылғы жылы сәнде. Сонымен бірге ашық түстер, салат түстес, күлгін түстер сәнде. Сондай-ақ маманның сөзіне сенсе, қыздың дене бітімін айшықтап тұратын мом джинстар биыл сәнге қайта енген. Белі жоғары орналасқан бұл джинсы шалбарлар томпақ дене бітімді қыздарға жақсы жарасатын көрінеді. Сондай-ақ бойының аласалығына шағымданатын бой жеткендер де бұл шалбарды кие алады. Себебі мом джинс бойды ұзартып көрсетеді. Әдемі макияжды шаш үлгіні тек әдемі әрі талғаммен таңдалған киім ғана айшықтай түседі. Сондықтан беттері күтіміне ғана көңіл бөлмей, үстіңіздегі шүберекке де мән беріңіз. Аша, қарын ашқан жоқ па? Сәл пәлі ашып қалған сияқты. Ендеше қазір біздің көрермендер сүйіп көретін және пайдалы кеңес алатын ас болсын айдарының кезегі келді. Олай болса ас үйге кірейік. Барайық. Сәлематсыз ба? Сәлематсыздар. Бағлан Мырза. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Бізден бірге Бағлан Мырза қателеспесе ке? Иә. Бүгін қандай тағам дайындаймыз? Бүгін дайындайтынымыз салатымыз ол алма салаты. Оның құрамына кіретін алма. Алма. Сәбіз. Қаймақ. Мүкжидек тосабы. Иә. Және кептірілген өркі. Неге ет жоқ десе? Енді бізге ет болу керек. Таңғасы жеңіл болу керек. Иә, жеңіл ас. Иә. Жеңіл ас және пайдалы ас болғандықтан осы тамақты ұсынып отырмын. Жақсы. Біз кірісейік олай болса, немен көмектесеміз? Ең бірінші біз алманы және сәбізді турайық. Аха. Алманы алып. Өзіңіз турайсыз ба? Біз қарайық онда. Мен өзім жеу жағын қатырамын. Иә, әдемілетіп тураймыз. Мен ер азаматтардың осы әдемі турағанына қызығам. Мен өзім қолымнан келмейді де, бірақ қараш, жалпы енді әлемді тамақты асты дәмін дайындайтын. Сіздерге өзіңіз тамақты дайындап білесіз бе? Студент кезінде дайындағанбыз, содан кейін қалды ғой бәрі. Содан соң жеңгеміз жасайды. Енді солай ғой енді. Бірақ өзім бір саңға кезде анда санда жылына енді бір екі рет, бір рет. Жігіттердің тағамы негізі шын мен расында да дәмді болады. Жалпы енді бұндай салатты әйел қауымы
қыздар жақсы қабылдайтын болар еркектерден көрі? Жоқ, бұл тамақты негізі кішкентай балаларға, енді өсіп келе жатқан балаларға көп көп берген дұрыс. Кішкентай балаларға, жасөспірімдерге? Жасөспірімдерге, үлкен адамдарды деп айтады. Өйткені мына мүкжидек өте пайдалы, адам денсаулығына көп көмегін тигізеді. Кептірілген өртті өздеріңізді білесіздер, адамның сақтау қабілетін жақсартады. Алма сәбізде өзіндік дәрумендері жеткілікті. Мысалға мен ата-анама осындай салатты жасап беремін енді әрі. Балаларымды өсірген кезде сәбізді жегізетін, бойын өседі деп, соған сенеді. Әлі күнге сеніп, соны жейді. Үйреніп кетті, қалыптасып кетті. Иә, ойлары қалай екен. Менен биік. Тамаша. Ол енді жас сәбилерге деп айтқаннан кейін, экран алдындағы үйде, мысалы, бала бағып отырған аналарға таптырмайтын кеңес деп ойлаймын. Қандай жақсы. Өте жеңіл ас қой, көрдіңіз бе? Шамамен алғанда неше минутта дайын болатын салат? 10-15 минут уақыт алады. Таңертең ұйқысын аша алмай тұрған кезде, бізде оңай, жеңіл. Ал тоңазытқышта қанша уақыт сақтауға болады? Бұл дайындалған соң, таңертең дайындалған мысалы салатты. Жоқ, мысалға кешке дайындап қойсақ, таңертең жесек болады ма? Кешке дайындап қойсақ. Жоқ, өзінің құндылығын жоғалтамау керек. Сол кезде құндылығын көбінесе жоғалтасыз. Одан соң бір күннің ішінде таусу керек. Сразу жасап, таусу керек тұрсыз бірден. Сонымен алмамызды турап болдық, енді сәбізімізді үккіштен өткізіп алайық. Мен мына алманың салатын ыдыс берейін. Осында салайық. Әзірге бір сәбізді өткізейік, үккіштен не? Үккіштен өткізіп алайық. Иә. Үккіштен ең үлкенін өткіземіз. Иә. Қанша қалай ойлайсың, осылардың ішіндегі ең пайдалысы қайсы? Менің ойымша сәбіз. Мен де солай ойлаймын. Алмада темір көп болады. Иә. Сәбізде не көп болатынын білмеймін. Жалпылап алғанда әрине барлығы пайдалы денсаулыққа, дегенменен сәбізі менің ойымша ішінде ең маңызды. Дәруменге бай дейсіз ба? Иә. Ал үшкен өткіздік. Қазір көзді ашып жұмғанша салатымыз дайын болады. Қасық. Ал, қасық. Араластырамыз ба қасықпен? Мен араластырайыншы. Тағы бір қасық бересің. Не дейміз? Аз да болса көмек болсын. Мүкжидекті алып. Қаймағымызға араластырамыз. Бірінші қаймаққа араластырды. Көрімені көрдіңіздер ғой? Түстерде әдем болып. Ашаның тәбет ашыла бастады. Дұрыс айтасыз. Сезілді бе? Бүгін күні ойы қардың ашпай жүретін болдың енді. Бәрі келді. Араластырдық. Енді. Құры балмұздақтың түсі болды ғой? Иә. Да, балмастырып аламыз. Араластырып. Сіз араластырып едіңіз оған дейін. Жүріп жатыр қазір. Кепкен жемісті де тура көреді оңғой. Иә, кепкен жемісті ол осы күйінше бетіне себеміз. Ал. Араластырылды. Араластырылды. Енді? Енді бір ыдысқа салып. Мен таңдайыншы? Таңдайын қысқасын. Етіңіз? Ал. Қылып. Мен алып қыстай. Салай. Салайық. Салат сәмді сияқты. Рахандаға қалай өлесіз? Қазір. Шамал секундтеген жауабын береміз. Ал қымбатты қыз келіншектер өте оңай. Әрі пайдалы салатты. Естеріңізге сақтап алыңыздар. Қыздың жоғы жүнішке. Рахмет. Алма салаты сызықша аша. Ал кеттік. Қалай? Өте дәмді. Өте дәмді. Қоғам Мұрза. Қымбатты көрермендер, астарыңыз дәмді болсын дейміз. Ал біз жаңа күнді жалғастырамыз. Әрине. Сіздермен бірге Рахман Омар. Мен Аша Матай және Бағлан Есімді Мұрзаға өткен көп рахмет. Ал Рахман аға, біз барайық жұмысымызға.
Жаңа күн бағдарламасы өз жұмысын арқарай жалғастырады. Бүгін сәуірдің 21-і. 1925 жылы дәл осы күні Қазақ әйелі және Теңдік газеттері негізінде Қазақстан әйелдері қоғамды саяси журналы жарыққа шыға бастады. 1959 жылы 21-ші сәуірде Мұхтар Әуезов Абай жолы роман эпопеясы үшін лениндік сыйлықпен марапатталады. 2000 жылы бұл күні елімізде бүкіл дүниежүзілік кітап және автор құқығын қорғау күні байланысты 3000 жылдықтағы кітаптар шетелде деген атпен көрме өтті. Бұл көрмеге республикамыздағы басты басылымдар, жоғары оқу орындарының баспа өкілдері қатысты. Көрмеге қойылған кітаптар ұлттық кітапхананың алтын қорына сыйға берілді. Ал дәл қазір бүгінгі күнге жоспарланған мәдени іс-шаралармен таныс болыңыздар. Кезекте афиш айдары. Жиырма бірінші сәуірде Қарағанды қаласында құрметті сәулетші Сергей Лебедевтің жеке көрмесі өтеді. Алматы қаласындағы Ғабит Мүсірепов атындағы жасөспірімдер мен балалар театрында Бремен музыканттары атты музыкалық ертегі қойылады. Басталу уақыты 12:00. Ал Мұхтар Әуезов атындағы драма театрында «Ақын періште махаббат» атты лирикалық драма сахналанады. Қойылым Мұқағалидың рухына арналады. 26 сәуірде Астана опера мемлекеттік опера және балет театрында Мұхан Төлебаевтың ең үздік туындыларының бірі қазақ өнерінің жауһары Біржан Сара операсы қойылады. Сондай-ақ 26 сәуір күні Қостанай қаласындағы циркте «Миллениум» бағдарламасы мен «Шапито циркі» өнер көрсетеді. 29 сәуір күні Шымкент қаласында «Алдараспан» мен «Шымкент шоу» театрларының бірлескен концерті жоспарлануда. Хабар арнасында жаңа күн бағдарламасын тамашалап отырған көрермендерге қайырлы таң дейміз. Аптаның 5 күнінде әр таң сайын біз көрермендерге көтеріңкі көңіл күй сыйлаймыз. Қызықты ақпараттар, сіз естімеген деректер. Әнші, актерлердің жансыры. Кітап, мәдениет, спорт әлемінде ерен еткізген жаңалықтар. Танымал тұлғалардың өмірі мен шығармашылығы жайлы сұхбаттар. Пайдалы кеңестер мен қызықты бейнесюжеттер. Мұның барлығын жаңа күннен көре аласыздар. Жаңа күн жарқын таңның кепілі. Әр таңды бізден бірге қарсы алыңыздар. Ал дәл қазір тағы бір бейнесюжетке назар аударайық. Автокөлік жүргізушілерінің бүгінде өзара ақпарат алмасу үшін ылми шара жасайтынын білесіз бе? Мәселен, бүгінде ең көп жиі қолданылатын белгі жарықты жағу. Егер қарама-қарсы бағытта келе жатқан автокөлік жүргізушісі сізге жарығын екі рет жаққан болса, онда алдыңызда жол патрульдік полиция қызметкерлерінің тұрғанын ескерткені. Сіз оған бұл ақпараты үшін сол қолыңызды шығарып рахмет айту керексіз. Егер артыңызда келе жатқан көлік жарығын сөндіріп жақса, онда ол сіздің жол бергеніңізді өтінгені. Ал көліктер ағымында келе жатқан автокөлік жүргізушісі сізге жол берген болса, егер оған рахмет айтқыңыз келсе, дабыл белгісін 2-3 секундқа жағып, қайта сөндіріңіз. Егер алдыңызда келе жатқан көлік тежегішті қайта-қайта басса, онда ол сізге арақашықтықты сақтауыңыз керек екен ескерткені. Егер өзге автокөлік жүргізушісі сізге қолын ашып жұмса, онда жарығыңызды жағуыңызды ескерткені. Аша, сен индиго балалар туралы не білесің? Индиго, Рахманаға, өмірде сирек кездесетін ерекше қасиеті бар балалар. Индиго балалары кішкентай кезінен бастап ақылға сенгісіз, таңғажайып іс-әрекеттерге ие. Мысалы, олардың ішінен адамның ойын оқи алатын. Темір-терсектерді ақыл естің көмегімен майстыра алатын балалар кездескен. Тағы бір қызықты дерек, 4 айлық сәби
көз қыры арқылы алдындағы қуыршақты ары-бері қимылдатқан. Қоғам қай кезде де бойында ерекше дарыны бар балаларға қырын қарайды. Мысалы, әйгілі Моцарт 4 жасында алғашқы шығармасын жазған. 6 жасында ол Мюнхен, Венада өнер көрсетіп елді тәнті еткен. Дегенмен талантты балаға үрке қарағандар да аз емес. Бүгінде индиго балаларға арналған сан түрлі орталықтар бар. Негізі мұндай балаларға ата-ананың, қоғамның ерекше қамқорлығы қажет. Баланың бойындағы дарынды өшірмей, өсіру ата-анаға жүктелген міндет. Аша, біз индиго балалар туралы айтып тұрған сәтте тағы да бір бейнесюжет дайын болып қалған екен. Көрейік. Бүгін әнші Өмірқұл Айниязов балалық балғын шағының тәтті сәттерінен сыр шертеді. Қызылорда облысы Қазалы ауданының тумасы тәй-тәй басқан күнінен бастап Арал ауданы Шөмішті деген ауылда әтажесінің қолында өседі. Біздің ауылда тек қана 3 класс қана болды. Сол 4-ші класстан бастап мен өзімнің әке-шешем қолына келіп оқуымды жалғастырдым. Бірақ дегенмен де мен сол ата-әжемнен өзімнің әке-шешем сияқты кәдімгі сенбі жексенбі күндері жаңағы интернатта тұратын балалар сияқты ауылға қайтып сүйіп қатынап жүріп 9 класс бітірдім. Ол үйде де түзде де өнегелі тәрбиесімен көптің көзіне түсіп, ата-анасы мен әтежесінің қуанышы бола білді. Еркелігі басым болғанмен Өмірқұл сабақты үздік оқыды. Сол үшін де мектептің атынан жиі демалыс орындарына жолдама алып, жаз бойы қызығын көретін. Тіпті қырымға да талай жол тартқан. Оқып жүріп мен өте тәртіпті дейміз ба, музыка мектебінен де қалмайтын, арасында спортқа да қатысатын, қоғамдық жұмысқа қатысатын, сондай белсенді балалардың біреуі болып өстім. Жас ұлғайған сайын бала күнімдегі қызықты сәттерді жиі еске аламын, дейді өнер иесі. Сол себепті де қолы қалт етсе ауылға барғанды жөн көреді екен. Бастапқыда ұшқыш кейіннен музыка мектебінің табалдырығын аттаған сәттен бастап, әнші болуды арман еткен ол дегеніне жетті. Шынар Ларханқызы, арнайы жаңа күн үшін. Алаша, көрермендердің сауалын нағыз маманға жолдайтын сәт келген сияқты. Олай болса, студияға құқығыңды біл айдарының қонағы заңгер Нұржан Мырзаны шақырамыз. Нұржан Мырза, қош келдіңіз. Сау болыңыздар. Бәрекелде. Жұмысқа енді тұрайын деп жатқан адамға қандай ақыл кеңес бересіз және еңбек шартын жасамас бұрын не нәрсеге мән беру керек? Енді мына жұмысқа қазір енді тұрмақшы болып тұрғалы жатқан азаматтарға айтатынымыз, бірінші кезекте жаңағы қай мекемеге, қандай мекемеге жұмысқа тұрғалы жатыр. Сондықтан сол мекеменің жаңағы енді көп адамдарымыз қазір желі арқылы, интернет арқылы жаңағы өздерінің электронды поштасы арқылы резюмелерін жіберіп жатады. Сол туралы мағлұматтар алып жатады. Сол кезде нағызы осындай нәрсе көңіл бөлген дұрыс. Өйткені ол компания болса, мысалы сол компанияның несі жаңағы абыройы қалай, сол жағына көп көңіл бөліп жатады. Аз да болса зерттеу жүргізген дұрыс дейсіз. Зерттеу жүргізген дұрыс. Өйткені бізде қазір өкінішке орай көптеген азаматтарымыз өздерінің құқықтары тапталып, жаңағы зарплат дейді ғой, еңбек ақыларын алмай жатқандар өзі азаматтар өте көп. Өйткені бізде мына Қазақстан Республикасының еңбек құқығында көрсетілген көптеген азаматтарымыздың құқықтары бар. Бірақ соған еңбек заңымен қорғалмай жатады. Өйткені азаматтарымыз өздері кінәлі болып жатады. Көп жағдайда мысалы құрылыстарда ешқандай шартсыз, ештеңкесіз баратты жаңағы келісім ауызша жасалады. Енді ол ауызша жасалған келісімді ертең сот арқылы талап ету өте қиын. Сондықтан оны даже мүмкін емес деуге болады. Сондықтан азаматтарымыздың өздері асықпай жаңағы шарт жасатын кезде жаңағы басшылармен кездесіп, сол жерде жазбаша түрде екі жақты жұмыс беруші мен жаңағы қызметкердің арасындағы шарт жазбаша түрде екі дана шарт жасасып, бір данасын жаңағы қызметкер өзінің алуға құқылы. Сол шартта сосын нақты негізгі көңіл бөлетін жайлар жүрде сол шартты асықпай оқып, жаңағы барлығын оқып шығып, содан кейін барып шартқа жаңағы қол қойып келісім берген дұрыс. Өйткені көп шарттарда сол жаңағы мекемелердің заңгерлері жасайды да, сол жерде көптеген құқықтары көрсетілмей кетеді. Соған көбісі мән бермейді, тек қана қол қоя салады да, ертең сотқа барған кезде, талап еткен кезде ол құқықтарды дәлелдей алмайды. Нұржан Мырза, егер еңбек шартында көрсетілген шарттар орындалмаса, қызметкер не істеген дұрыс?
еңбек шартында барлығы жаңағы қызметкердің жұмыс берушінің жаңағы міндеттері және мына қызметкердің жұмысқа тұрушының жұмыс жасаушының жаңағы яғни бір сөзбен айтқанда құқығы бәрі нақтылып көрсетілген жағдайда кімге барып шағымдана алады? Егер де жаңағы жұмыс беруші жалақысын бермей жатқан жағдайда бізде қазір бізде республикамызда еңбек инспекциясы деген бар. Нақты осы азаматтың құқықтарын қорғайтын жаңағы орган. Осы еңбек инспекциясына барса барлығына нақтылы жауап алады және де соның құқығын қорғауға олардың қызметкерлері жұмыс жасайды. Ол орындалмай жатқан жағдайда сол жаңағы шартпен сотқа жүгінеді. Сол өзінің жаңағы жұмыс берушінің жаңағы орналасқан жері бойынша немесе жаңағы жұмыс жасаушының өзінің тұрғылықты жері бойынша жаңағы сотқа шағымдануға болады. Сол сот шешім шығарып береді, одан ары қарай күштеп орындатып жаңағы жұмыс берушіден осы айлықтан толық талап етуге құқықтары бар. Көрермендерімізді көптен бері толғандырып жүрген сұрақтарға жауап бергеніңізге көптен көп рахмет, Нұржан мырза. Бәрекелді, олай болса ары қарай жаңағы күн бағдарламасын жалғастырамыз. Бүгін хендмейд айдарында стилді алқа жасауды үйренеміз. Ол үшін сізге сары, көгілдір және көк түсті бисерлер қажет болады. Сондай ақ арнайы жіп және атласты лента. Ендеше бастайық. Шамамен 80 сантиметрде жіпті кесіп аламыз. Дәл осы көлемді жіптен 6 данасы керек болады. Сол себепті алдын ала дайындап, кесіп қойғаныңыз абзал. Бисер шашылып кетпес үшін әр жіптің ұшын түйіндейміз. Бисердің түстерін шатастырмай бір жіптің бойына өткізіп жинаймыз. Соңында сізде әр түсті бисерден 2-2 данадан шығу керек. Сондай ақ ол 80 сантиметрден аспауы керек. Дайын болғаннан кейін оның ортасын тауып лентамен байлаймыз. Артық лентаны кесіп тастаймыз. Әрбір бисер өткізген шіпті бір-бірімен қосып өре бастаймыз. Өрген кезде оны аздап бос өру қажет. Өріп болғаннан кейін лентамен қайта байлаймыз. Мінекей аз уақыттың ішінде әдемі алқа дайын болды. Ол өте оңай жасалынады және сіздің көп уақытыңызды алмайды. Айша Науашева, Жаңа күн. Бразилияда ерекше той болыпты. Үшем Рафаэлла, Рошель және Тагиан Бини бір күнде тұрмысқа шығып тойларын бірге жасады. 29 жастағы қалыңдықтар біркелкі көйлек киіп, шаш үлгісін де бірдей қылған. Тіпті күйеу жігіттер де бірдей костюм киіпті. Той барысында қалыңдықтар күйеу жігіттерді біраз алаңдату үшін шатастырған көрінеді. Бірақ жігіттер жағы саспай өз қалыңдықтарын қателеспей тапқан екен. Той қазына, той өмірдегі ең қызықты сәт. Тойды әр қилы өткізуге болады. Қызықты үйлену рәсімі туралы Very Good Айдары ары қарай жалғастырады. Бізбен бірге болыңыздар. Екі ғашықтың үлкен өмірге деген алғашқы қадамы үйлену тойының ерекше болғанын қалайды. Бүгінде тойды түрлендірудің сан қилы әдісі бар. Very Good Айдарының осы санында Бремен музыканттары ертегісінің желісі бойынша жасалған үйлену тойы жайлы баяндаймыз. Неке қию рәсімі де өзгеше өтті. Ресмилік жоқ, бәрі де қарапайым әрі сәтті шыққан. Ал енді той тойлап, би билеп, ән салатында кез келді. Егер ойыңызда тойдың ерекшелігі болса, жасқанбай жүзеге асырыңыз. Жаңа күннің әлеуметтік желілердегі парақшаларына қызықты бейнероликтеріңізді жіберіңіздер. Хабар арнасын қосқан барша көрермендерге қайырлы таң дейміз. Күнді сәтті өткізу үшін таңды сергек қарсалу керек. Таңды күліп қарсалыңыздар, сол кезде көңіл күйіңізде
керемет болады. Таңғы асты ішпес бұрын, бір стақан су ішу аз қазанға пайдалы, әрі ұйқыңызды шайдай ашады. Біз екеміз осы, жиі айтамыз осыны. А қазір менің көптеген таныстарым осылай істейді. Енді мен де солай істеймін әрине. Ұйқыдан оянып көктемнің жайма шуақ күнінде далаға шығып жүріңіз. Сонан соң күнді қалай өткізетініңізді жоспарлаңыз. Сосын басты тік көтеріп, жаңа күнде жаңа белестерді бағындыруға аттаныңыз. Әр таңда осы әрекеттерді қайталасаңыз, ісіңіз өнімді болары сөзсіз. Ал енді өзге де қызықты кеңестер мен таңғы кеңес айдары жалғастырады. Сүт қатқан шай көпшіліктің сүйіп жетін сусына. Оның пайдасы қандай? Қара шайдан пайдалы ма? Сүт қосылған шай арықтауға әсерін тигіземе? Осы сұрақтарға жауапты бірге іздейік. Статистика бойынша шай құмарлардың көпшілігі қатық қосылған шайды таңдайды. Оның құрамында адам ағзасына қажетті ондаған пайдалы заттар да бар екендігі анықталған. Бірақ сүтті кеселеп іше алмайтынымыз белгілі. Ал шайға не кофеге қосып ішсек дәмдірек. Тіпті ол шай құрамындағы кофеиннің жаман қасиеттерін жояды. Шай мен сүттің қосындысынан қош иісті, жұмсақ дәмді пайдалы сусынды іше аламыз. Сүт қатқан шай жүрек тамыр ауруларының алдын алады. Ең маңызды құрамдас бөлігі кальций. Ол сүйек, шаш пен тырнақты берік етеді. Диетолог мамандар күнде сүтті шайдың 3-8 шынысын ішуге кеңес береді. Егер сіз арықтауды көзесеңіз, майлылығы аз сүт таңдаңыз. Жан рахатын сыйлайтын дәмді үйдің жылуын еске түсіретін сусынан қалай бас тартуға болады. Әлемде талай қызық бар. Мәселен, Ирланд шаруасы Пол Бреннан ауыл шаруашылығында көмекке ұшқыш роботты пайдаланады екен. Робот шаруаға мал бағуға көмектеседі. Ғаламтор желісінде роботтың мал баққан сәті бейнеленген бейнероликте бар. Аталмыш бейнеролик елді ерен еткізген. Бейнероликте ұшқыш робот аша тұяқтыларды өрістің бір жағынан екінші шетіне қуып жүр. Бір қызығы, робот қойды бағу жағынан шаруаның иттерінен кем түспеген. Бұған дейін Ланкастер университетінің ғалымдары қойларға Wi-Fi модульдерін таңып қойып, жетуі шалғай елді мекендерге ғаламтор желісін таратпақ болған. Я, қазір ғаламтор адамдарға ғана емес, төрт-түлік малға да пайдалы болып отыр. Оныңыз рас, Рахман аға. Ал ғаламтор айдынындағы өзге де жаңалықтарды жұлдызды ғаламтор айдар арқылы біле аласыздар. Бірге тамашалайық. Алдабай тобы жаңа хиттің мәтінін кімге тапсырды? Баян Мақсат қызы бөліскен соңғы жаңалық. Толығырақ айдарымыз тарқатады. Сүймедің бе деп, күйдедің бе деп, күлгенің бе деп сұрамаймын. Инста әлемнің нөмір бірінші жұлдызы продюсер Баян Есентаева өзінің қанатының астындағы өнерпазына қатысты соңғы жаңалығымен бөлісті. Ол әнші Жанар Дұғалованың жаңа бейнебаяны. Аты шулы продюсер әрі актриса талантты қызының жаңа туындысына бейнебаян түсіруге кірісіп кеткен. Тіпті бұл жұмысты еліміздің емес, көрші Ресей елінің білікті де атақты режиссерына тапсырыпты. Сондықтан да Жанар Дұғалованың кезекті бейнебаяны Мәскеу қаласында түсірілмек. Әзірге бейнебаянның қай әнге түсірілері белгісіз. Дегенмен тыңдарман қауым Жанардың Турквижн 2014 байқауының жеңімпазы атануына септігін тигізген «Ізін көрем» әніне түсіруін өтініп жатқаны сөзсіз. Ендеше Шайн Продакшн ұжымынан жақсы бір шығармашылық туындыны күтіңіздер. Сенсің тәтті қиялым, сені қалай қиямын, сенсіз қайда сиямын. Алдабайлық серлер жаңа хит ән дайындауға кірісіп кетті. Ал әннің мәтінін оңтүстіктің талантты ақыны Құрманай Бақтияр қызына сеніп тапсырған. Мұны өнер иелері инста парақшаларында жарыса жазды әрине. Тағы да таусылмайтын махаббат жайы сөз етілетіні анық. Сондықтан нәзік сезімді жырлаудан шаршамайтын жігіттердің үміті 100%-ға ақталар деген сенімдеміз. Ендеше жігіттерге сәттілік, ал Құрманай ханымға қаламыңыз талмасын дейміз. Қазына Абдығаппар, жаңа күн. Клубный ритм, хип-хоп рифм, жирный бас и гитарный риф. Смешиваем жанры, как миксер фрукты. Звучат вкусно наши свежие продукты. Девчонки, я вижу вас, вижу, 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 вижу вас. Прямо здесь и прямо сейчас я хочу, чтобы все на танцполе.
Осымен жаңағының бағдарламасы сейсенбілік шығарылымын аяқтайды. Сейсенбі сәттілікке толы болсын. Әр күн жақсылыққа толы болсын. Ал қазір сөз тізгінін әріптестерімізге сынамыз. Келесі кездескенше, сау болыңыздар. Доброе утро всем, кто присоединился к нашей программе. Да, в эфире программы «Жена Куна» я решила прямо сейчас озадачить Алана вопросом о женской красоте. Скажи, пожалуйста, ты как мужчина, какие у тебя стандарты женской красоты? Женской красоты, да. Так вот с утра. Да? Хорошо. Так, ну, во-первых, длинные волосы, красивые волосы. Глаза, наверное, такими ресницами. Глаза, как у коровы. Мне кажется, девушки даже не обижаются на это. Они да. Ну, вообще, в совокупности, женственность. А ты знаешь, кстати, что эти стандарты менялись в зависимости от того, кто выигрывал этот конкурс красоты? Или кто был иконой стиля на тот момент? Стоило на небосклоне зажечься новой звезде, актрисе или певице, как миллионы женщин по всему миру сразу же копировали ее образ. Стадное чувство называется. Возвращением женственности стали 50-е, и символом была известная, ну, Мэрилин Монро. Конечно. Легендарная актриса обладала женственной фигурой, пышными белокурыми волосами и магнетическим обаянием. Почти одновременно с Монро на экран блистала другая голливудская актриса, чья внешность была полной противоположностью Мэрилин – Одри Хепберн. Бывшая балерина обладала весьма хрупкой фигурой, и за это часто сравнивалась с невесомым эльфом. Между тем в Англии появился абсолютно новый эталон красоты – болезненная худоба. Да, утвердить его удалось супермодели Твигги. При росте 169 сантиметров она весила всего 48 килограмм. Ну а пропорции ее составляли 80, 55, 80. В 80-е в Великобритании появилась еще одна законодательница мод. Яркая и непредсказуемая Луиза Чиконе. Известная всему миру как Мадонна. Ну а в 90-х олицетворением нового эталона стала британская супермодель Кейт Мосс. Ее худоба вкупе с нездоровым образом жизни вызвала целую волну критики. Сейчас эталоном для подражания является мать-героиня и посол доброй воли Анджелина Джоли. Да, ее параметры почти соответствуют общепринятым. Рост превышает 170 сантиметров, ну а яркие черты делают лицо очень необычным. Ну, а сейчас предлагаю узнать, какие еще стандарты имеют интересную историю. Стремление к совершенству и красоте были присущи человеку всегда. История наращивания волос берет начало из Древнего Египта. В ту эпоху египтяне носили парики и тщательно заплетенные в косички пряди подстригали под одну длину, тогда как челка или косички зачесывались назад и укрепляли с помощью диадем, обручей, гребней или заколок. Стоило это удовольствие недешево, поэтому было доступно только жрецам и зажиточным жителям Египта. В Рим парики свозились со всех уголков мира, особенной популярностью славились парики черного цвета из Индии, однако наибольшую ценность представляли немецкие локоны рыжего и светло-русого оттенков. Волшебником, придумавшим привычное для нас наращивание волос, стал Саймон Форбс. Он совершил в 80-х годах 20-го столетия настоящую революцию в мире парикмахерского искусства и стал легендой. Суть технологии, которую он изобрел, заключалась в креплении к собственным локонам искусственных прядок на расстоянии 1 сантиметр с помощью клея, кератина и прочих материалов. За эту разработку Саймон удостоился престижной премии от британского сообщества парикмахеров. Также ему принадлежит идея с помощью наращивания менять не только объем и длину прически, но и цвет, не вредя тем самым своим волосам. В нашей стране процедура наращивания стала популярной в конце 90-х годов. И если в то время позволить себе это удовольствие могли только звезды, то сегодня оно доступно каждой девушке, желающей сделать свои волосы красивее и длиннее всего за несколько часов. Для тех, кто не любит рано вставать, но стремится узнать новое, интересное из одного источника, в помощь, конечно же, приходит интернет. Напоминаем, что все наши программы вы можете увидеть в повторе как на сайте хабар.kz, так и на социальных страницах в Фейсбуке, ВКонтакте и Инстаграме. Воспользуйтесь поисковиком или найдите нас по хэштегам «Жена Кун» телемастерская. Клипы, сюжеты, интервью с гостями. Забавные моменты и видео, которые не вошли в эфир, все это в свободном доступе в интернете. Задайте вопросы нам, ведущим, оставляйте комментарии, выступайте с предложениями. Нам важно каждое мнение. Из нашей программы вы можете почерпнуть много всего интересного. Интересно вам в том числе узнать прогноз погоды на сегодня, 21 апреля. Алена, ты знаешь, чем ознаменован сегодняшний день?
Да, 21 апреля. Сегодня в России стартует весенняя неделя добра. Это ежегодная, мне нравится, весенняя неделя. Добровольческая акция, которая проводится с 1997 года. В этот день различные организации, учреждения и частные лица организуют социально значимые благотворительные мероприятия. Целую неделю по стране совершается множество различных добрых дел. Студенты, волонтеры, школьники, обычные люди – все стараются не только совершить хороший поступок, но и просто жить с добрыми мыслями. Будем надеяться, что у них получается. На мой взгляд, отличная идея у этого праздника. Конечно, совершать добрые дела необходимо не одну неделю в год, а ежедневно. Как это делают герои нашей следующей рубрики. Смотрим. Қазақ қыздарына қайран қалам, жарары жан жаздай жайраңдаған. Талантливый парень Ирхат Тажибаев учится в школе имени Островского. С 9 лет всерьез увлекается вокалом и игрой на домбре. Особенно ему нравятся казахские народные песни. Ирхат – яркая звезда в талантливом коллективе ребят из центра досуга «Достык». Всего в этой дружной семье 60 человек. Ребята часто встречаются, общаются, вместе посещают концерты, устраивают фестивали и пикники. У нас есть ребята, которые вышивают бисером. Есть ребята, которые выкладывают картины с натуральными камнями, с бисером. Есть ребята, которые поют на домбре. Есть ребята, которые занимаются просто спортом. И в основном это молодежь. Молодежь, которая просто приходит общаться. Волонтеры центра помогают ребятам осваивать новые виды творчества. Вот и сейчас проходят активные репетиции. Друзья вместе разучивают танцы, сочиняют песни и концертные номера. Карлыгаш признается, мечтает создать уникальный ансамбль и гастролировать по стране и миру. Каждый показывает, на что он способен. И мы это хотим превратить в шоу, которое зрители будут лицезреть, получать удовольствие. Мы хотим подарить людям надежду, таким же ребятам, такой же молодежи. Несмотря на особенный образ жизни, все ребята очень открытые и общительные, с радостью делятся своими достижениями и планами. И каждый из нас, каждый казахстанец может принять участие в жизни ребят с ограниченными возможностями, просто подарив тепло человеческого общения, поддержку и внимание. Алина Ташмагамбетова, Михаил Волобуев, Женакун. Алан, а ты в детстве любил ходить в цирк? Конечно, как все дети, обожал. Дрессированные слоны, крокодилы, забавные клоуны. Все это у меня, конечно, в памяти. А воздушные гимнасты – это вообще что-то. Я уже не говорю о фокусниках, достающих кролика из шляпы. Это классика жанра. Ну, ты знаешь, мне кажется, вот как раз-таки кролики – это банально. Ну, а вот трюки Дэвида Копперфильда стали классикой жанра. Кстати, его настоящее имя – Дэвид Сет Коткин. Именно так зовут этого волшебника, оказывается. Он родился 16 сентября 1956 года в штате Нью-Джерси в семье еврейских иммигрантов. Дэвид с детства обладал уникальной памятью. Ему было всего 4 года, когда дедушка показал ему карточный фокус. Мальчик тут же его повторил. Ну а в неполные 7 лет он уже демонстрировал свои личные фокусы прихожанам местной синагоги. В 15 лет был принят в американское общество магов, став самым молодым волшебником. И всего через год преподавал магию в университете Нью-Йорка на факультете иллюзионизма. Это как Гарри Поттер. Интересный такой факультет получается. Да. Кстати, Дэвид Копперфильд – единственный иллюзионист в США, имеющий свою звезду на дорожке славы в Голливуде. А во Франции мастер уникальных трюков возведен в кавалеры искусства и литературы. Интересно, а спортом Дэвид занимается? Не знаю, как заокеанский волшебник, а вот наши звезды точно занимаются. И наш следующий сюжет тому подтверждение. Каждый день мы обещаем себе изменить свою жизнь. Например, выучить язык, начать путешествовать и, самое главное, заниматься спортом. Но появляются различные форс-мажоры, и задуманное откладывается в долгий ящик. Благо, в нашей рубрике «Спортивный секрет звезды» дельный совет найдется для каждого. Сегодня вы узнаете, с чего лучше начинать тренировки и как правильно поддерживать физическую форму. А поможет нам в этом талантливая актриса и певица Сая Оразгалиева. Для этого, в принципе, там ничего замудренного, хитрого. Это сон. Полноценный
по мере возможности правильное питание. И все, в принципе, никаких вредных привычек, ни пить, ни курить. Я как бы тоже не злоупотребляю едой, всякими такими вредными штучками, фастфудом. Я не люблю фастфуд. Недавно вот возобновила тренировки. Многих беспокоит вопрос, как же соблюсти баланс, быть в хорошей форме и не превратиться в большого качка. Ведь итог чрезмерных усилий в тренажерном зале может в конечном счете вас несколько шокировать. В этом случае Сая советует... Такого акцента, что я хочу там сумасшедшее рельефное тело, такое просто, чтобы действительно держать в тонусе. Это такие фитнес всякие, как комплекс упражнений там, то есть стоит веселая девушка и под музыку, то есть упражнения на все, да, группы мышц и тел. Также Сая рекомендует расслабляться после трудового дня, слушая приятную музыку и принимая ванну. Это поможет вам сбросить негатив и наполнит энергией. Самое главное, помните, жизнь тем и прекрасна, что каждый день это возможность стать лучше. Хайрат Урынов, Михаил Волобуев, Жанна Кын. Друзья, вы знаете, что произойдет, когда вы позволяете вашим трехлеткам выбирать для вас одежду в течение недели? Блогер моды, актриса и арт-директор Саммер Белесса решила это выяснить и позволила сыну Роквеллу нести ответственность за ее наряды. До этого в течение трех лет она воспитывала его в духе модных тенденций. Неудивительно, что маленький модник сделал несколько интересных комплектов и смешение различных вещей и обуви. Тем не менее, эксперимент дал отличный шанс продемонстрировать творческий задор малыша, а также его взгляд на маму. Итак, что же Белесса извлекла из этого опыта? То, что ребенок почувствовал свою значимость, он буквально наслаждался тем, что его мнение было услышано и отнесся к задаче очень профессионально. Мама трехлетнего имиджмейкера рекомендует всем мамам давать возможность малышу определять наряд хотя бы один раз в неделю и обязательно одевать выбранное. Ну, Белесса уверяет, что дети это обязательно запомнят, и этот момент будет важным этапом их свободы. Ну а сейчас пришло время выслушать наших балапанчиков, которые умеют не только выбирать наряды, но и рассуждать на очень-очень серьезные темы. Это когда сначала ставят там вот такую палочку, ну вот такую... Ну да, ветку там такую толстую, там дырочка, и там вот так делают, а потом зажигается огонь. Костер, ну, это огонь, он горит, и он делает тепло людям, и зато он опасный. Когда люди зажигают спички, и потом выходит такое пламя. И на нем можно готовить картошку фри. Надо за спичками очень аккуратно обращаться. Ну что ж, как всегда, наш гостеприимный диван совсем скоро пополнится еще одними гостями. Будет намного веселее, чем было прежде. Да, потому что в гостях у нас сегодня ребята из команды Ori Star. Сергей Закора, Семен Махов, участники проекта Ori Star, авторы и сценаристы многих отечественных юмористических фильмов и сериалов. В прошлом чемпионы высшей казахской лиги КВН в составе команды города Туркестан. Участники российской премьер-лиги КВН, двукратные чемпионы открытой лиги КВН Казахстана. Ну что ж, Карл Тан, друзья. Спасибо, что пришли. Необычно сегодня у нас будет общение, потому что всем сразу понимают, что мы сейчас будем говорить, как всегда, о создании нового проекта, но проект непростой. И давайте, чтобы из ваших уст наши телезрители понимали, о чем мы сейчас говорим. Казахско-русско-юмористический проект. Я правильно понимаю, да? Ori-Star. Именно проект. Тем более приятно, что вы два парня типично славянской внешности.
Третий, кстати, тоже, да? Да, у вас еще третий есть. Ну, у нас есть третий. Угу. Как его зовут? Третий из Урстар. Угу. Назовем его так. Его зовут Женя. Евгений Женя. Мы его называем светленький из нашей троицы. Светленький. Ну, вы-то просто черненькие. Мы такие коричневенькие. Рыженькие. Да-да-да. Поэтому, Женя, привет. Женя. Завидуй молча. А где вы потеряли сегодня? Он где-то ходит. Сам потерялся. Угу. Сам по себе где-то ходит. Да, там. Хорошо, как возникла идея создания этого проекта? И вопрос, который меня интересует. Я всегда очень завидую русским людям, неважно, русским, не русским, которые не являются славянским, не являются казахами, но прекрасно говорят на казахском. Мы не прям прекрасно разговариваем на казахском языке. Угу. То есть мы там адибиты казахша сөйлемейміз біз, бірақ кішкене с ним. Брак Трысамс. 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 Гошинумен Трысамс. Ну, произношение неплохое. Да. Кстати, вы сможете сказать «Канагатандр Алмагандыхтарназдан»? «Канагатандр Алмагандыхтарназдан». Правильно. Супер. Мы всегда ходим. Это основы. Поэтому Алан и работает здесь, понимаешь, ведущий. Они целесообразно рассмотрите. Меня когда принимали продакшн, меня сначала спросили, да, это было место экзамена. Если скажу «Канагатандр Алмагандыхтарназдан», сразу берут на работу. Зато я могу сказать «Уинстон Черчилль». А давайте обо мне поговорим. Давайте. Вообще, как пришла идея создания такого проекта? В общем, идея уже давно пришла, создание этого проекта. Мы вообще... Ребята из КВН шли к этому довольно-таки долго, но как-то не могли найти, понять вот именно тот концепт. Что-то новое. Что-то новое, да. И однажды просто выложили в сеть, выложили в сеть одно видео, и оно просто взорвало, и мы поняли, чем нам надо заниматься. Ну, как бы до этого были предпосылки, конечно же, к этому. То есть мы занимались юмором и выступали на мероприятиях, то есть и... Ну, это же самое живое общение с публикой. Да, да, вот это народ, то есть, да. И там мы понимали, что когда мы шутим немножечко на казахские темы, то есть немножко на казахстанские темы, это воспринимается интереснее и лучше. Да? Да, то есть. Да. На этом фоне мы... Ну, это такие предпосылки были еще тогда, когда мы играли в казахский КВН. То есть мы чемпионы казахского КВН на казахском языке в составе команды КВН «Туркестан». «Туркестан forever». Хотя это мы не там родились, но все же мы играли за эту команду. Странные ребята какие-то. Кочевники, кочуем туда-сюда. Да, и поэтому, когда мы уже тогда играли, мы понимали, что это работает. Не то, что это работает, это как бы выражает и нас тоже, да? Мы делаем это как бы... Я тебя перебью. Окей. Мы изучаем казахский язык через шутки, через наше выступление. Через юмор. Через юмор. Мы каждый раз что-то приготовим, что-то новое выучим и... Тем самым мы начинаем... Ну и помогаете другим, получается, изучать тоже. Да, если мы хотим так, мотивировать то мы будем вместе с нами. Ну, опять-таки, как совет всем, кто хочет выучить, как именно вы это делаете? У вас репетитор есть, учитель или вы сами? Вы смотрите фильмы, слушаете песни. Мы знаем и английский язык достаточно неплохо тоже. И имея опыт какой-то вот изучения языков именно, то есть мы понимаем, что лучше, конечно, чем практика не может быть. Да. Но практика не может быть просто... Как бы пришел и поговорил. То есть какая-то минимальная основа, минимальный задел должен. Поэтому вот так вот. Но, тем не менее, есть один проверенный способ. Это вы выходите на улицу, когда вам нужно сходить в магазин или словить такси. Так. И просите казахскоговорящего человека на казахском языке. Вам будет хорошее настроение, вам скажут «молодец, Павел». И еще вам помогут в изучении казахского языка. Это чистая правда, вы получаете прекрасное шикарные настроение. Шикарные плюсы, я с вами полностью согласен. А вы преследуете какую главную цель вот своим проектом? Научить люди казахскому языку, показать, что вы его хорошо знаете, или все-таки юмор? Мы хотим сами выучить казахский язык. Это наша основная цель. Сами выучить язык до такого состояния, чтобы мы бы вообще просто там... разговаривали со всеми людьми во всех регионах Казахстана. Ну, сейчас мы с Аленой пока узнаем еще пару новых слов, а тем временем мы еще и глянем одним глазком на наш интереснейший сюжет. Великобритания вступил в силу закон, разрешающий родителям новорожденного или усыновленного ребенка делить между собой отпуск по уходу за малышом. Отныне, помимо полагающегося двухнедельного послеродового отпуска, родители смогут воспользоваться 50-недельным отпуском по уходу за ребенком и самостоятельно разделить его между собой. Ученые из университета Небраски выяснили, почему стресс так вреден для здоровья.
Они же доказали и то, что небольшие по продолжительности периоды стресса идут человеку на пользу, поскольку в этот момент в организме выделяется гормон кортизол. Однако, если стрессовая ситуация длится слишком долго, то это вызывает негативный эффект. Кортизол подавляет иммунные реакции, в итоге организм ослабевает, а риск заболеть повышается. Если ваш кофе кажется несладким, не торопитесь добавлять в него очередную ложку сахара. Возможно, все дело в цвете чашки. Исследователи из Австралии установили, что просто поменяв кофейную чашку, можно улучшить вкус любимого напитка. В ходе эксперимента, который был организован исследователями, добровольцы пили кофе из кружек синего и белого цветов, а также из прозрачных стеклянных. В результате выяснилось, что синие стеклянные кружки снижают горечь кофе без необходимости добавлять сахар. В свою очередь, чашки белого цвета делают кофе визуально более коричневым, таким образом подсознательно повышая его горечь. Это программа «Жанна Кун». Я хочу сразу спросить у ребят, как вам эта новость, что родители могут делить декретный отпуск между собой? То есть не только мама должна сидеть дома. Да. Ну, как джигиту, я бы сказал, это немного такое. Странно. То есть ты бы не согласился? Ну, я считаю, что все-таки женщина, мама, ну, пускай отдыхает, кайфует, мужчина добытчик, пусть работает. Вот сразу видно, что молодой человек не женат. И с детьми маленькими не возился, если считает, что это кайф и отдых. Сидеть дома с маленьким ребенком, тем более с грудничком. Алан, вы что скажете? Мне кажется, это очень хорошая позиция на данный момент. И мне кажется, она однозначно полезная. Минусов здесь практически нет, одни только плюсы. Я только за. В конце концов решают родители. Да. Ребят, хорошо, давайте вернемся к теме нашего разговора. Вы учите очень активно на казахский язык. С какими сложностями вы столкнулись? Что самое сложное в казахском языке? Самое сложное, наверное, это некие особенности. То есть именно особенности не сколько грамматические, сколько ментально-грамматико-исторические. То есть я бы даже так сказал. То есть, ну, у каждого языка есть свои секретики, то есть, так скажем. Вот и эти секретики, если раскроешь, как бы найдешь в казахском языке, то, в принципе, будешь уже понимать больше, да, его будешь понимать на, ну, как бы. Ну, если, например... Я тебя не понял сейчас, если честно, да. Семен, ну, может быть, ты ответишь более... Давай, может быть, ты. Я вообще считаю, что казахский язык – это несложный язык, это красивый язык, его нужно изучать, потому что это модно, потому что это культурно, и это кайфово. Я всегда хожу с хорошим настроением, потому что, когда я говорю на казахском, мне обязательно какой-нибудь комплимент да и скажут. Ага, вот так. Ясно. Ты очень лаконичный. Кстати, пейте чай. Кстати, в Англии чай пьют, в Казахстане еще больше чай пьют. Мы чем-то с англичанами, да, похожи? Вообще мы настоящие, вот мы всегда пьем чай, как настоящие казахи, да? Ну, я больше казах, чем ты, извини, я больше чай пью. Больше чай пьешь? Я с утра просыпаюсь, вот даже не умывшись, сразу просто пью чай, понимаешь? Я сразу пью чай. А я сплю и пью чай, все нормально. Я работаю и пью чай параллельно. Я когда не работаю и работаю, я пью чай. Бәрі жақсы менде. Түсінба? Жалғастырамыз. Мы вам не мешаем. Извините, что-то отвлеклись. Хотя, в принципе, я понимаю, да, с психологической точки зрения, если бы через юмор доносить до людей изучение того или иного языка, наверное, да, воспринялось бы больше. В свое время, когда я проходил стажировку в Америке, я изучал английский язык благодаря сериалу «Фрэнс». Друзья, я его просматривал, это для меня был очень большой опыт. И слова, которые я не понимал, я их отписывал в сторону или запоминал время на паузе, на каком было произнесу какое предложение. Есть еще один вариант, это изучение языка с помощью песен каких-либо. То есть просто берешь песню, берешь в интернете перевод этой песни и просто читаешь. А потом что-нибудь да отложится. В караоке идешь, да. Ее еще и поешь, закрепляешь произношение, интонацию. Слушайте, ребят, ну как у КВНщиков, не можем не попросить вас рассказать о каких-то курьезах, естественно, связанных с казахским языком, которые с вами происходили. Можно выступление. Да, во время выступлений. Ахашки вас не били? Неправильное произношение. Нам говорят, что мы уже все, мы казахи. Все, это всегда. А какой жус? Apple жус. Орст жус. Орст жус, да. И русский, получается. Русский, да. Вот так вот. Ру это как бы
То есть, ну, вы знаете, что такое ру. Конечно, конечно, конечно. Мы надеемся, что вскоре от интернета вы перейдете уже в более серьезный масштаб. Хотя да. Куда масштабнее интернет? Я имею в виду, совместите приятно с полезным и перейдете хотя бы на голубые экраны и будете доносить уже это как методику изучения казахского национального языка уже методом юмора. У нас есть приятная, добрая традиция, когда наши гости передают привет и пожелания, в первую очередь, всем тем, кто проснулся вместе с нами сейчас. Как коллеги коллег. Okay. Ну, можете... Я с вами отвечу. Худай бюрса, журда болада. Вот так ответим, что дай бог скоро будет проект. Сергей, тебе слово, пожалуйста. Что ж, пожелания, да, пожелания. Ну что ж, мы, как парни вот, из команды All Star, желаем всем только лишь мира и любви, честно. Вот две составляющих. Пен сюис пен шлек. Действительно. С любовью, Орустар. Замечательный тост. Спасибо вам огромное, ребят. На самом деле, я думаю, вы многих сейчас заразили желанием изучить казахский язык. А может быть, для кого-то это казалось непосильной сложной задачей. Подходите ко всему с юмором, как команда Орустар. Но, к сожалению, пришло время прощаться. Мы всегда с Аланом грустим, что приходится сказать до свидания. Тем более, что мы так радостно пообщались. Но, тем не менее. Доля позитива прибавляет о том, что мы понимаем, что начинается новый день. И надеемся, что он будет успешным. Успешный для всех тех, кто просыпался и просыпается вместе с нами с программой «Жлаку» на телеканале «Хабар». Хорошего дня. Пока.